12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Амандық бізден, саулық сізден ағайын. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге Рауан бағдарламасы. Әдеттегідей өзіміздің таңғы эфиріміз аптаның екінші күнінде өздеріңізге жол тартқалы отырып, бүгінгі эфирдің тізгіншілерін сіздерге таныстыра кетсем. Бүгін мен Мұхаммедқали және менің әріптесім өздеріңіздің ерке қыздарыңыз Анара жалпы бүгінгі көңіл-күйлеріңізді көтеруге тырысатын болады. Сондықтан да экраннан алыстамаңыздар ағайын. Таңғы 8-ден 10-ға дейін біздің 2 сағаттық осындай Рауан бағдарламасын тамашалауға кеңес беремін. Себебі бүгін біздің алып отырған тақырым сонда бір өте ерекше. Бүгінгі күндеріңізге сіздерге тек сәттілік тілеймін. Экранның ар жағында таңғы асын ішіп отырған біздің құрметті қадірлі көрермендерімізге дәмдеріңіз, астарыңыз дәмді болсын дейміз. Таң шапағатымен оянған күннің шуағы сіздердің көңілдеріңізге бүгінгі көңіл-күйлеріңізді жоғары болуына нәсіп етсін. Жалпы бастаған істеріңізге, тірліктеріңізге береке мен бірлігін беріп, бүгінгі күндеріңіз сәтті болғай деген өзіміздің қосарма тілегімізді айтып қояйық осы жерде. Бүгін өте тамаша күндердің бірі болып отыр. Жаз маусымы басталды, балалар да каникулға шығып, кәдімгі өздерін демалып жатқанда көріп жатыр. Өзімізде де кәдімгі жақсы жаңалықтардың бірі болды. Кеше сәтін салып, 4 жыл оқыған білімімізді бір арнаға тоғыстыру мақсатында өзімнің дипломдық жобамды сәтті әрі жоғарғы деңгейде қорғап шыққан болатын. Қазір де соның әлі де эйфориясы дейміз ғой, былайша айтқанда соның әлі де қуанышында әлі де отқаным бар. Енді Алла қаласа диплом алып, өзімізде журналистердің бірі болып қалыптасатын неміз жағдайымыз бар. Мақтанып отырмын кәдімгідей. Тамаша, керемет. Енді өзімде қандай соңғы кездері жаңалықтар болып жатыр? Мендегі жаңалық сол, жақын арада дипломымды алам, Құдай қаласа одан тақсы енді үлкен өмірге қадам басам деген өзімнің мақсатым бар. Керемет. Менің мақсаттарымның бірі, алдыға осы 3 ай жазда қойған мақсаттарымның бірі, осы бір жылдай бойы ойымда жүрген, яғни кішігірім кәсіп ашу. Құдай қаласа. Тамаша. Мақсаттар, ең үлкен мақсаттарым бірі қазіргі таңда. Бәрекелді. Жақын аралықта бір Анара кәсіп ашты деп өзімізде жағымды жаңалықтарымызды құрметті көрермендерге жеткізетін күнді нәсіп етсін бір Алламыз. Бүгін құрметті көрермендер сіздерге атаулы күндердің бірі екенін айта кетейік. Бүгін 1992 жылдың жалпы 4-ші маусымы күнінде жалпы біздің ұлттық рәміздер мерекесі бекітілген болады. Сондықтан да әрине құрметті көрермендер жалпы бүгінгі тақырыпта осы сауалға байланысты болады. Өздеріңіздің белсенділіктеріңіз білдіріп, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00, қала коды 872-62. Белсенді болыңыздар, сіздердің белсенділіктеріңіз біз үшін әрқашанда маңызды. Бұл мемлекеттік рәміздер аталып өтілуі біздің неміз емес. Керемет ұлттық төл мерекелеріміздің бірі деп айтсақ та болады. Әр қазақстандық өзінің еліне деген патриоттық сезімі бар азамат бұл мерекені білуі тиіс, оны атап өтуі тиіс. Міне бізде телеарнаның төңірегіне үгіт-насихаттар жұмысын жасап, міне бүгін мынандай мереке деп отыратын жалпы жағдайымызда осыған тіреліп отырғаны бар. Енді ұлттық рәміздер туралы айта берсек деректеріміз көп. Жалпы бұл ұлттық рәміздердің пайда болуы өзіміздің тәуелсіздік алғанымызға байланысты. Осы СССР тараған кезде жаңалықтар тараған болатын, барлық сол кездегі азаматтардың барлығы да көздерінің бәрі, назарларының бәрі телеэкранға тіреліп, жаңалықтардан СССР-а больше нет дегендей сондай бір лозунгпен жаңалықтар шыққан болатын. Содан бастап біздің мемлекетіміз өзінің президентін сайлап алғаннан кейін өзіндік рәміздерін, елтаңбасын, туын, әнұранын барлығын да қалыптастырып білуі тиіс еді. Былайша айтқанда, негізінде біз басқа елдермен осы СССР-дан тараған, Совет заманынан тараған елдерге қарағанда ең алғашқылар болып өзіміздің туымызды, елтаңбамызды, әнұранымызды нықтап алдық. Оған әрине өзіміздің
жалпы мемлекет басында тұрған басшыларымызға да алғысымызды айтамыз. Неше түрлі елдер бар. Тәуелсіздік алмай жүрген жалпы мемлекеттер өте көп, дұрыс айтасың. Біз осы ата-бабаларымыз, осындай батырларымыз қаншама осы жері үшін, елі үшін аянбай еңбек етіп, сонша қасық қандары қалғанша осы мемлекеттік, осы кең байтақ, осындай керемет кең байтақ мемлекетімізді сонша нәрседен қорғап, осы бізге тәуелсіздікті алып бергеніне өте қатты қуаныштымыз. Дұрыс айтасың, жалпы бүгін 1992 әріптесім айтып өткендей, 92 жылы 4 маусымда осы Қазақстан тәуелсіздігіне қарай осы біздің рәміздер күні жалпы бекітілген болатын, дұрыс айтасың. Иә, шынымен де сонау көне заманнан, жоңғар шапшығыншылығынан келе жатқан қазақ қаншама сындарлы кезеңді басынан өткерді. Біздің қазақ елі ашаршылықты да көрді, былайша айтқанда соғыстың талайын да көрді. Біз жай жатқан елге келіп, басқа жерден шабуыл жасап келіп, қыспақ қалған кездер де болды. Бірақ соған қарамастан өзіміздің қарагөз қарындастарымызбен батыр жүректі, білекті, қайсар азаматтарымыздың арқасында біздің еліміз қазірде тәуелсіз. Біздің еліміздің жер көлемі бойынша 9-шы орындамыз. Қаншама мемлекеттер бар, солардың арасынан суырылып шығып, жер көлемі бойынша 9-шы орында тұру деген ол әрине байтақ елдің, тәуелсіз елдің жетістіктері деп білемін. Сондықтан да әрине біз қазақстандық болып туылғанымызға мақтан етуіміз керек. Біз осы елді дамытатын, бізге келіп, ағылшындық келіп, орыс келіп, жақын жанымызда тұрған украиндықтар келіп, бізді көмектеспей, тіпті жақын қазақ-қырғыз деген азаматтардың өзі де, қырғыздардың өзі де келіп, біздің елімізді дамытуына өз үлесін қоспайды. Қазаққа жаны ашитын тек қана қазақ қана. Сондықтан да құрметті көрермендер, әр қазағым жалғызым деген принципті ұстану арқылы біз өзіміздің елімізді дамытуға үлесімізді қосуымыз керек. Осыны айтқым келіп отыр. Жалпы кішкентай баладан негізі үлкен қарт кісіге дейін біздің осы жүрегімізде елімізге, жерімізге деген патриоттық сезім негізі болу керек деп, міндетті деген ойдамын жалпы. Мүсіге қазір мемлекеттік рәміздер қалай пайда болған жайлы айтып өтетін болсам. Ертеде адамдар топталып өмір сүрген білеміз. Сол кезде әр топтың арнайы таңбасы болған. Оны тарих ғылымында символ деп атайды. Ол белгі, сурет, таңба түрінде кездесіп жатады. Жалпы уақыт өте келе топтар осы тайпаға, руға бірлесе келе мемлекетке айналған. Адамдардың дамуымен бірге олардың таңбасы да өзгеріске ұшырап отырған. Осылайша мемлекеттік рәміздер қалыптасқан екен. Мемлекеттік рәміздердің тарихына өте тереңде жатқандықтан, оның нақты қай ғасырда, қай дәуірде пайда болғанын ғалымдар дөп басып айта алмайды. Дінтанушылар мұны ата-баба рухына, жануар мен өсімдікке табынудан пайда болған дейді. Бірақ мемлекеттік басқару жүйесінде конституцияда мемлекеттік рәміздерді тану, құрметтеу туралы заң қазбалары бар екен. Жалпы мемлекеттік рәміздер дегеніміз бұл конституциямен, арнайы заңмен немесе қандай да бір дәстүрмен белгіленген мемлекеттік тарихы, мәдени ерекшелігін танытатын белгі болып табылады. Ол мемлекеттің егемендігі мен бір тұтастығын бейнелейтін ажырамас атрибуты деп айтсам болады. Атрибуттардың бірі, былайша айтқанда. Бәрекелді. Иә, құрметті көрермендер, жалпы мемлекеттік рәміздердің елтаңба, белгі, жалпы елдің жалпы өзіндік тарихынан сыр шертетін жалпы символикалардың бірі қалай пайда болатынын менің әріптесім өзі алғы шарттарын айтып кеткен болатын. Сіздердің тағаттарыңызды тауыспай, біз сіздерге қызықты мәліметтердің бірін айтқымыз келіп отыр. Біздің жалпы тудың авторы Шәкен Ниязбек қой, былайша айтқанда өзіміздің көбімізде желбіріп тұрған көк туымыздың авторы Шәкен Ниязбектің бүгін эфирде жақын туысы келіп сұхбат беретін болады. Құрметті көрермендер, әсем әннен кейін біз ары қарай тікелей эфирімізді жалғастырамыз. Жалпы бүгінгі біздің алып отырған тақырыбымыз бүгін мемлекеттік рәміздер күні. Барлықтарыңызды құттықтаймын. Және де осы тақырыпқа байланысты қандай ойларыңыз, сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, біздің байланыс нөміріміз 45 38 00.
Я қадірменді көрермендер, сіздер байланыс нөмірін теріп бізге хабарласып болғанша, біз сіздерге алғашқы мейманымызды сіздерге таныстырғалы отырмыз. Бүгін бізде қонақта Шәкен Ниязбековтің ауылдас туысы Сейілді Пірімқұл атамыз келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Алла жалғасын сіздерге. Мынау туымыздың бүгін туған күні құттықтап, бізді еске алып Шәкен Ниязбековті ұлықтап атқандарыңызға үлкен-үлкен рахмет. Тамаша, оқасы жоқ. Я, бүгінгі таңғы көңіл күйіңіз қалай? Соны сұрап өтсек. Әдемі. Тамаша. Ел жұртқа таныстыру Шәкен Ниязбековтің еңбегін ұлықтап атқандарыңызға үлкен-үлкен рахмет, соған қуанып отырмын. Бәрекелді, тамаша. Енді алғашқы сауалымыз ата, жалпы Шәкен Ниязбековтің көзін көрген азаматтардың бірісіз. Енді соның жылы естеліктерімен бөлісіп өтіңізші Шәкен атамыз жайлы. Шәкен Ниязбеков ағамыз біздің ауылдың тумасы, бұл Тараздың топырағынан шыққан небір атақты кісілердің бір қатарына қосылатын сол Шәкен Ниязбеков. Көк туымыздың авторы 1200-ден таласқан солардың ортасынан озып шығып осы көк туымызды салған Шәкен азаматымыз Тараздың топырағынан шыққан Шәкен Ниязбеков. Бұл Шәкен Ниязбековті біз қандай мақтасақ та, қандай дәрежеге кетірсек те ешқандай артықшылығы жоқ. Шәкен Ниязбеков көкемізді бір күні ойбай ауырып қалды, науқастанып жатыр дегеннен кейін тайыл таяғымызды ұстап, бәріміз қыстың күні еді, соғымызды алып, мақашып, Сейд Ахмет көкеміздің баласы Нұрхат деген полковник Нұрхат алдыма салып, үйіне бардым. Көкемнің үйіне барсам, әжептәуір ауырған екен. Бірінші инфаркт алған кез екен. Сырқаттанып қалған кез. Ешқандай қараусыз 70 мың пенсиясымен ешқандай қараусыз қалған екен. Соны көріп әбден ішім ашып, басын шайқап ойландым. Бұл кісіге қандай көмек керілем? Жүгіріп билет алдында ауылымыздың бір үлкен кісілері бар еді. Атағынан аттырткен Қожамжаров Қайрат деген баламыз бар еді. Сол кісіге бардым Астанада. Сол кісінің уақытысын тауып, ел жұртымыздың сәлемін алып, сол кісіге бардым. Барсам, ол кісі мен тез қабылдап, қандай шаруамен кегерімізді сұрап, сөйтіп айттым осындай. Шәкен Ниязбеков тудың авторы көкеміз қараусыз қалған. Ауыр жағдай. Ауыр жағдайда. Ешқандай несі жоқ, күтімі жоқ. Сол көкемнің бір звоногымен, сол баламыздың бір звоногымен, 6 ай бойы сол кісінің жанында екі профессор, бір медсестра күн сайын сол кісіге қарауын. Қарап, дәрігерлі көмек көрсетті. Жағдайын жасады. Құдайға шүкір. Содан кейін осы қайтыс болғаннан кейін ол кісіге артынан іздеуші ешкім болмады. Сол кісінің еңбегін еш қалдырмайын деп бармаған есігім қалмады. Жүгіріп жүріп, бірінші маған көмек берген осы ауылымыздың, Жамбыл ауданының әкімі, Мәдемарт деген кісі, сол батыс Қытай, батыс Европа жолының бойына ту орнатайық деп айттым. Ұсыныс айттым. Соны бірінші қолдап, сол кісі маған бір гектар жер бөліп берді сол. Батыс Қытай, батыс Европа жолының бойына. Сол жолдың бойына бір әйтеуір қалық болып жүгіріп жүріп, сол жерге 41 миллион ақша бөлдіріп, сол туды орнаттық.
Оған бөліп енді ауылымыздың атын Шәкен Езбек берейін деген кезде ең бірінші жақсы Мырзахметов деген бір облыстың әкімінің қарауын несінде болып, қабылдауында болып. Сонда ауылдың атын берейік десек, 445 ұлы адамдардың есімінің ортасында Шәкен Езбектің аты жоқ, ілінбеген. Содан сол кісінің қолдауымен тікелей сол жерде министерство мәдениет несіне қат жолдатып 445 ұлы адамдардың есімінің ортасына кіргіздік. Сол арасына кірген беттен бірденен ауылдың атын өзгерттік, Шәкен Езбек сөйтіп, енді осы қаланың ортасынан бір мектептің атын, 6-шы микрорайондағы гимназия бар, сол мектептің атын бермекші болып, соған ниет жасап жатырмыз. Сөйтіп, ол мектепке өзіміздің қаражатымызбен бюст орнатып, енді шымылдық жауып сол жерде тұр әлі. Осы үкіметтік әйтеуір несі бітпей қойды, содан бүгін ертең деп сол кісі қол қойылмай жатыр орталықтан. Шымылдық әлі ашылмай әлі тұр. Одан кейін мектептің атын, бір көшенің атын береміз деп уәде берген, сол отырмыз күтіп. Сол ақтырды. Ол қаланың ортасында. Соның кейін бұл кісіге арнайы бір қандай құрмет көрсетілді де жарасатын нәрсе ғой енді. Бұл мемлекеттің туы деген қай жерде болса да Қазақстанды танытатын ең бірінші осы туымыз ғой. Сол туға енді үлкен бір құрмет көрсетілсе осы Тараздың өзінде. Кеше ғана естідім, Ленгір қаласынан, Шымкент облысындағы Ленгір қаласынан бір мектептің атын Шәкен Езбековтің атын беретін болды. Жақында министерствоға барып, бұл қашан сендердің нелерің бітет, бізге қашан рұқсат бересіңдер деп барғанымызда, сондағы бір қуанышты жағдай, 4 облыстыға мынау Ақтөбеден, одан кейін Павлодардан деді, Астанада Астрахан несінде мектептердің аттарын беретін болды. Шешім қабылданып қойған екен соларды. Сол осыларды естіп қуанып жатырмыз. Бұл әсіресе басқа жерде болса бұл кісінің атын баяғыда алға құлпыртып жіберер еді. Біздің Таразда әлі бұл кісінің біздің Тараз екенін әлі онша білмейді. Тарату жағынан өте мардымсыз осы кісінің келеңсіз жағдайлар көп орын алуы дейсіз ғой. Иә, осы енді солай болып жатыр. Бірақ бюст дедіңіз ғой, бюст десеңіз әлі де шымылдығын ашпай тұр деді. Қай уақыттары жалпы құрылысы басталып бітіп қойған еді? Сол жайында айтып отырсыз. Бітіп қойғанына 6 айдан асып кетті. Жарты жыл дейсіз. Жарты жыл болды. Ол кісі жаңағы мектептің барлық коллективі барлығы шешімін қабылдап қойған. Соны енді мына жақтан қазір ашуға рұқсат берілмейді. Жерлесіміздің бюстінің өзі де кәдімгі қаланың шаһарының өзіміздің қаражатымызбен салған үкімет құбылған ешқандай несі жоқ. Оның үстіне иә, дұрыс айтасыз. Алдағы уақытта енді сенім білдіреміз, алдағы уақытта ашылып осы мәселенің түйіні тарқап жатса, өзіңізден бір тағы да студиямызға келіп осындай бір жағымды жақсы жаңалықпен келуді нәсіп етсін. Әумин. Міне Шәкен Ниязбектің бюсті, өзіміз күткен бюст ашылды, көптің назарына ұсынды деген осындай бір жағымды жаңалықтар осы студияның төрінен шықсын деген өзіміздің тілегіміз бар, ата қабыл болсын. Енді келесі сауалын қойсаң әріптес. Иә, жалпы әлемдегі теледидарға арналған алғашқы пульті осы атамыз Шәкен Ниязбеков ойлап тапты деген жаңағы ақпараттар естіп жатамыз. Бұл қаншалықты шындыққа жанасады? Бұл жөнінен ол кісінің енді бірінші телевидениенің дизайн жасаған Чехословакияда шығатын түрлі түсті бірінші Совет үкіметінде Глобус деген телевидениенің
дизайн жасаган осы кісі. Сөйтіп алтын медаль жеңіп алған. Несі бойынша қалса, Совет үкіметінің несі бойынша. Сол уақытта бұл кісі ары қарай өзінің өнер тапқыштығының арқасында пульт ойлап табады. Сол пультті авторский свидетельство алып, наука жизнь деген бір журнал бар, соған жібереді. Сол жерде бұл шетелдегі адамдар бұларды сол журналды әбден қарап отырады. Сол уақытта Япониядан шығатын телевидениенің бір главный инженері сол кісінің жағы несін ұрлап алып, өзінің заводқа кіргізеді сол пультті. Сөйтіп, бұл кісі таңғалады, бұл қалай менің нем кірген. Сөйтіп, Гага сотына береді, Международный. Международный Гага сотында бұл кісіге әбден айқайлап, сен главный инженерге қалай сен не болсын деп, қарсы болсын деп, неғаған кезде сен ол орыстар жек көретін кезі ғой. Бәріміз орыс болып кеткенбіз, орыс деп санайдылар. Содан жағы, сен ең соңғы сұрақ, сен қашан шығардың авторский свидетельствосын сұраған кезде, біздің Шәкен Ниязбеков бұрын шығарған екен. Сол жерде сотта жеңіп, үлкен марапатқа ие болған сол жерде, Гага сотында. Одан былайғы бұл кісінің марапаты өте, бұл кісінің зерттелмеген. Жақында ғана барып, министерцияға барып қайтқанымызда, бұл кісі туралы кино журнал шығарамыз деп. Деректі фильмдер. Соның барлығына осы жүгіріп жүрмін, білмеймін ол қашан болатын, бірақ артынан қалмай жүгіріп жүрмін. Қашан шығарасындар деп. Бірақ олардың да айтысы бойынша осы айдың соңына дейін, соңғы 10 күндігінде ұрсат қағазды береміз деп өде беріп отыр. Сол жақында ғана барып қайттым, сол министерцияға барып, осы кіріп, сол қабылдап, қабылдауында болды. Бәрекелді. Ата, енді соңғы бір сауал болсын, енді өзіңіз айтыпсыз, Шәкен Ниязбеков атындағы бір қорды ашамын деген өзіңіздің мақсатыңыз бар екен. Ол қордың мақсаты не? Ол қорды ашудағы идея қайдан туды өзіңіздің ойыңызда? Сол жайлы айтып өтіңізші бізге. Ол қордың ашылуына байланысты бұл 85 жылдығын атап өтуге ешқандай бұлай не болмады. Өкімет жағынан ешқандай қолдау. Әшейін жай ғана атап өтілді, ол адамның қарнашатын тіршіліктер болды, соны соғаларға қарап, осыларға қарап қол жая бергенше өзімізше ашсақ бөдеген ниетіміз бар. Әлі енді ол ойлап отқан мақсатымыз, бірақ Құдай жеткісі жетіп қаларымыз оғанда. Бәрекелді, тамаша. Енді ата, уақыт алып келгеніңізге көп-көп рахмет. Жағымыз жаңалықтар мен естеліктермен өзіңіз бөлісіп өткен боласыз. Бір шама мәселелерді көтердіңіз, шынменде бұны біз телеарнадан білмесе, халық бұны бейхабар екені анық. Бұндай асыл азаматымызға келген қолдаудың өзі біздің өкіметтен берілмей жатқаны өте өкінішті жағдайлардың бірі. Енді жамбыл жұртшылығына айтар тағы таңғы жылы лебізді тілектеріңіз бар ма? Эфирді пайдаланып айтып кетсеңіз болады. Енді көк тудың бұл әдемілігі, көк тудың аспанның, көк аспанның бір шетін қиып алғандай өте әдемі. Бұл дүниежүзі бойынша тулардың ішінде 8-ші орын алады екен біздің сұлулығы жағынан. Сондай туындыны тудырған біздің Алматыға сіңірген еңбегі ұшан теңіз. Оның қар барысын ендірген, Алматының апортын ендірген, осы Шәкен Ниязбековтың туындылары, оның істеген тіршіліктерін, бұл бір студияда айту мүмкін емес, бірақ әрдайым осы кісі, атақты кісінің біздің Тараздың тумасы екеніне мақтанып отыруға бәрімізге жазсын. Айтқаныңыз келсін. Сол айтарымыз. Бәрекелді, тамаша. Көп-көп рахмет. Алда уақыт енді сол бір мәселелер шешіліп жатса, біз өзіміз студияда күтеміз. Халықты да құлағдар етіңіз. Енді бір шама тағатсыздама күтіп отырғаны бар, мәселесі шешілді ме екен деген осындай бір түйткілді мәселені осы эфирде біз жағымыз жаңалықпен талқылауды әрине нәсіп етсін өзіңізбен бірге.
Алла жарылқасын. Ал құрметті көрермендер, осында керемет патриоттық өлеңнен кейін, әсем әннен кейін біз кезекті тікелей эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің алып отырған тақырымыз мемлекеттік рәміздер күні. Аталған тақырып бойынша ой білдірем десеңіздер, біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Хабарласыңыздар. Аталған тақырып бойынша біздің меймандарымызға келіп студия төріне жайғасты. Сіздерге таныстырып өтсем, бүгін бізде қонақта ішкі саясат басқармасының бас маманы Шынар Қашқынбек ханым келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Таңға көңіліңіз қалай? Өте керемет. Жалпы бүгінгі мерекеміз құтты болсын. Өзіңізге құттықтауымызды да жолдап қояйық. Иә, көп рахмет. Баршаңызға құттықтаймыз. Бәрекелді. Тамаша әртіс. Өзінің сауалы болса, алғашқы сауал. Жалпы Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздерінің пайдалануы мен қолдануына жауапты және үлестіруші орган ішкі саясат басқармасы екені белгілі. Сонымен қатар облыс әкімдігі жанындағы мемлекеттік рәміздер жөніндегі комиссия жұмыс жасайды. Жалпы комиссияның осы жұмысы жайлы атап өтсеңіз. Облыс әкімдігінің ішкі саясат басқармасы жалпы мемлекеттік рәміздерді пайдалану, оның қолдануына жауапты мемлекеттік орган болып табылады. Бізде Жамбыл облысында 2004 жылдан бастап облыс әкімі жанындағы мемлекеттік рәміздер жөніндегі комиссия тұрақты түрде жұмыс жасайды. Комиссиямызды 2023 жылы қайтадан бір жасақтап, құрамын өзгертіп, қайта бекітіп алдық. Содан бері жылына екі рет комиссия мүшелерінің отырысы өтеді. Отырыста мемлекеттік рәміздерді зерделеу қорытындысы, оны пайдалану, қандай жұмыстар атқарылып жатыр деген сияқты мәселелер күн тәртібінде міндетті түрде талқыланады. Осы жыл басынан бері біздің комиссиямыз бір отырысын өткізді. Облыс әкімдігінің ішкі саясат басқармасы тарапынан комиссия мүшелерін қоса отырып, 312 мекемеге мониторинг жұмыстары жүргізілді. Мониторинг жұмыстарының қорытындысында осы біз білім, денсаулық, жергілікті атқарушы органдар, спорт мекемелерінің жай-күйін зерделедік. Бірқатар кемшіліктер енді анықталды. Дегенмен заңнама аясында бір күн ішінде қайта қалпына келтірілді. Жалпы комиссия жұмысы тұрақты, комиссия мүшелерімен міндетті түрде жыл сайын тұрақты зерделеу ұйымдастырылып тұрады. Одан бөлек біз ақпараттық түсіндіру жұмыстарында тұрақты жүргіземіз. Есепті кезеңде ішкі саясат басқармасының, метрология департаментінің мүшелерінің қатысуымен біз 3 семинар өткіздік. Одан бөлек 200-ден астам мекемеге ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, өзіміздің көмегімізді, әдістемелік көмектерімізді аямаймыз, тұрақты түрде беріп тұрамыз. Осындай жұмыстар атқарылып жатыр дейсіз. Енді жалпы үлестіруші орган ретінде қала өңір тұрғындарының туы мен елтаңбаға деген құрметін ардақтау мақсатында қандай жұмыстар атқарылып жатыр тағы қосымша, соны айтып өтсеңіз. Иә, өте жақсы сұрақ. Жалпы мемлекеттік рәміздер енді біздің егемендігіміздің біртұтастығы, біздің тәуелсіздігіміздің тұғыры болып табылады. Сондықтан ішкі саясат басқармасы тарапынан болсын, комиссия мүшелері тарапынан болсын, бұл жұмыстар өте белсенді түрде жүргізіледі. Мысалы бізде ішкі саясат басқармасына қарасты достық үйі бар, қоғамдық келісім мекемесі өзге этнос өкілдерінің арасында осы достық үйінде ағарту жұмыстарын тұрақты түрде жүргіземіз. Одан бөлек мына Тараз қаласында Тұңғыш президент саябағында ұзындығы 51 метрді құрайтын біздің ту тұғырымыз орналасқан. Одан бөлек осындай ту тұғырлар Сарсу ауданы Жаңатас қаласында бар, Жуалы ауданы Бауыржан Момышұлы ауылында бар. Одан бөлек тағы да өзге аудандарда осындай ту тұғыр орнату жұмыстары бізде көзделген. Одан бөлек осындағы алдындағы қонақ Пірімқұл Сейділдаға айтып өткендей 2021 жылы Жамбыл ауданындағы 5 жылдық ауылына біздің Шәкен Ниязбековтің есімі беріліп, ту тұғыры орнатылды. Осы жерде бізде тұрақты түрде шара ұйымдастырылады. Мысалы бүгіннің өзінде сағат 10-да бізде патриоттық акция сол Шәкен Ниязбеков ауылындағы ту тұғырда жоспарланып отыр. Одан бөлек осы бұқаралық ақпарат құралдары біздің насихат жұмыстарымызға көптеп тартылады. Біз тұрақты түрде бейнероликтер түсіреміз. Оны Тараздың немесе облыстың танымал топтарында біз міндетті түрде жариялап отырамыз. Одан бөлек жаңағы графикаларымыз бар, біздің тұрақты түрде жариялап отыратын. Одан бөлек осы ішкі саясат басқармасының тарапынан біз жыл басынан патриоттық сезімді арттыру, рәміздерді құрметтеу мақсатында мемлекеттік рәміздердің атрибуттарын қолдана отырып, қолөнер бұйымдарына байқау жарияладық. Байқау жалпы облыс бойынша барлық колледждер арасында өтті. Бізге іріктелген 27 жұмыс келіп түсті. Арнайы біздің суретшілер, архитекторлардан құралған комиссия осы байқаудың жұмыс қорытындысынан 5 жеңімпазды анықтап беріп. Бағалап жеңімпаздарға анықтап берді. Иә, осы 5 студент, біздің Тараз қаласы мен аудандардан 5 студент осы байқауымыздың жеңімпазы аталып,
алғыс хаттармен және құнды бағалы сыйлықтармен марапатталды. Бәрекелді. Бір қуанып отырғаным, біздің өңірде тұратын өзге этнос өкілдері, ұлт өкілдері, былайша айтқанда, өзінің белсенділіктерін танытып жатыр. Азамат белсенділіктерін танытып, осылайша біздің туымызды ардақтап жатыр. Бізде бір апта бұрын осы өзге этнос өкілдері болсын, немесе біздің тұрғындар арасында, жастар арасында болсын, мемлекеттік рәміздер мақтанышым атты челлендж басталып кеткен. Осы челлендж бізде тұрақты түрде жақсы жалғасып жатыр. Тамаша. Қолдауын үнемі былайша айтқанда тауып жатыр. Тауып жатыр. Бізде бұл жұмыс бұдан бұлмен шектелмейді. Біз осы рәміздер күнін өткізіп болғаннан кейін екінші жарты жылдықта өзге этнос өкілдері арасында патриоттық өлеңдер оқудан байқау өткізуді жоспарлап отырмыз. Одан бөлек қазан айында Шәкен Ниязбековтің туған күніне орай жалпы білім беретін орта мектеп оқушылары арасында есте жазудан байқауды да ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Еркіншіліктер де жалғасын табады екен. Аха, әрине. Сұрақ болса өзі? Иә. Жалпы осы Жамбыл жерінде осы рәміздер күні қалай аталып өтіп жатады? Иә, осы Жамбыл жерінде бізде патриоттық форум жоспарланып отыр. Сағат 10-да Тұңғыш Президент саябағында. Форумға енді 1000-нан астам адам қатысады деп жоспарлап отырмыз. Форум барысында сағат 10:00-де мемлекеттік гимн шырқалады барлық қатысушылармен бірге. Одан бөлек бізде патриот азаматтар бар, мынау мемлекеттік туымызды көтеріп гимнімізді шырқатып жүрген, одан бөлек облыстың қоғамдық, саяси, әлеуметтік өміріне белсене атсалысып жүрген бірқатар азаматтарымыз бар. Мынау бала өмірін құтқарып қалған немесе өрт оқиғасы салдарында жоюға көмектесіп жүрген біздің патриот азаматтарымыз бар. Қаһармандарымыз бар, иә, бейбіт күннің батырлары деп айтамыз ғой. Осы кісілерді біз шақырып, сол жерде өзіміздің марапатымызды көрсетіп, ары қарай тұрғындарға мерекелік көңіл күй сыйлау үшін мерекелік концертіміз бар. Бұдан бөлек барлық қатысушыларға біз жалауша таратамыз деп жоспарлап отырмыз. Бұдан бөлек бізде облыс бойынша барлық мемлекеттік мекемелерде, кәсіпорындарда сағат 10-да бір мезгілде мемлекеттік гимнді шырқау акциясы өткізіледі. Сауда орындарында қосып отырмыз біз бұл жолы. Одан бөлек біздің Тараз қаласындағы 5 тұрғын үйде мемлекеттік рәміздерді балконға ілу акциясы, яғни туымыз төрімізде акциясы бұл кеше басталып кетті. Кеше 3 тұрғын үйде ілініп қойды, бүгін 5 тұрғын үйде жалғасады. Осындай шаралар барлық аудандарда, Тараз қаласында жалғасады. Аудандарда жаңа вело, автошерулер өткізіледі. Жалпы облыста ауқымды көлемде мемлекеттік рәміздер күні аталып өтеді. Иә, маған ұнап отырғаны, мысалы, бүкіл сауда ірі орындарда жалпы бір уақытта өзіміздің гимніміз орындалады екен. Осы орайда керемет бір бейне роликтердің бірін түсіруге болады. Мысалы, осылай гимніміз орындалған кезде азаматтарымыз тұра қалып, жүрек тұсына қолын қойып, кәдімгідей бірге шырқап кеткенін көрсе, кәдімгідей ішіміз жылып, патриоттық сезім ұялайтын анық. Осы ретте айтып өтейін, осыдан 2-3 жыл бұрын біз мемлекеттік рәміздерімізді бізде балконға ілуге рұқсат болмаған. Яғни біз Астанадағы жағдайды білеміз, мемлекеттік рәміз өзінің балконына тұрғын үйіне іліп қойған азаматқа айыппұл салынған болатын. Енді Қазақстан Республикасы үкіметінің рәміздер жөніндегі заңнамасына өзгерістер енгізілді. Енді өзінің патриоттық сезімін, азаматтық ұстанымын білдіргісі келіп, тұрғын үйіне ту ілген азаматтарға, егер заңнама талаптарынан шықпай, стандарт талаптарын сақтай отырып ілсе, ешқандай айыппұл салынбайды, яғни рұқсат берілген. Біз жағымды жаңалықтардың бірі. Иә, жағымды жаңалықтардың бірі. Біздің тұрғындар оған түсіністік танытып жатыр. Өздерінің балкондарына туды іліп қойып жатыр. Біз соған өте қуанамыз өзімізде. Тамаша. Иә, белсенділік барынша білдірту керек. Негізінде тазалық нелерін сақтаса, ешқандай бір кедергі келтірмейтіндей, бір азаматтарға, басқа да азаматтарға кедергі келтірмейтіндей, соң онда несіне әлімесіз? Бұл жерде стандарт талаптарын сақтау керек бастысы. Оның өзінде андай қатып қалған ешқандай қағидат жоқ. Туымыз 2:1 размермен ешқандай бүлінбеген, жыртылмаған және көрнекті, иә, таза қалыпта көрнекті жерде ілініп тұрса, ешқандай шектеу жоқ. Бәрекелді, тамаша. Енді уақыт тауып келгеніңізге көп-көп рахмет. Енді бүгінгі эфирді пайдаланып Жамбыл жұртшылығына мерекеге орай айтар таңды тілегіңіз болса. Иә, құрметті Жамбыл жұртшылығы, баршаңызды мемлекеттік рәміздер күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Мемлекеттік рәміздеріміз біздің тәуелсіздігіміздің символы, егемендігіміздің айшықты белгісі. Жалпы өскелең ұрпақтың, жастардың тәрбиесі мемлекеттік рәмізге деген құрмет сезімімен басталады. Сондықтан туымыз төрімізден түспей, мемлекеттік әнұранымыз көкте қалықтай шырқап, мемлекетіміздің айбыны асқақтай берсін деген тілек білдіргім келеді.
Бәрекелді, тамаша. Керемет, иә. Тағы да уақыт тауып келгеніңізге құттықтаймыз. Көп рахмет. Сіздерге де көп рахмет. Иә, осы біздің еліміздің рәміздерін асқақтауда, дәріптеуде атқарып жатқан жұмысыңыз үнемі табысқа кенеле берсін. Өз ісінің маманы болып, үнемі алғыспен елене берсін деген тағы қосарма тілегіміз айтқымыз келеді. Жағымыз жаналыңыз болса, біздің студиямыз есіңіз үшін әрқашан ашық. Бәрекелді, тамаша, құрмет көрермендер, біздің эфиріміздің мәнін де, сәнін де, азарын да келтіретін біздің келесі сюжеттерімізді бергіміз келіп отыр. Одан кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Ұшақ жолаушыларын арқылан тағам дәл осылай дайындалады, я тұз бен дәмдеуіш аямай қосылады. Себебі аспанда ауа температурасы төмен, қысым жоғары болғандықтан адамның дәм сезу рецепторлары әлде қайда төмен жұмыс істейді. Әуеге ұшақ көтерілген кезде оның тағамның дәмі өзгереді. Және оны қабылдау рецепторлары да басқаша болады. Сондықтан ерекше рецепттерменен, ерекше дайындау түрлеріменен біздің тағамдарымыз дайындалады. Ұшаққа жіберместен бұрын 8 сағат бұрын дайындалады. Оны дайындаймыз, оны суытамыз. Жіберместен бұрын 2 сағат бұрын холодильникке салып, оны плюс 5 градусқа дейін суытып алып тұрып, сосын жібереміз ұшаққа. Салат дайындалып жатыр жолаушыларға. Мұнда енді суреттері тұр ғой. Естуім бойынша дәл осы суреттегідей етіп жасауға тырысу керек екен, иә? Суретке ұқсамай қалса не болады суреттегіге? Ұқсатуға старатсын ада. Ұқсату керек міне мына стенкада бәрі суреті, весі, осы весқа қарап, осы суретке қарап граммдарын бәрін өлшеп салынады. Жалпы бұл тек жолаушыларға ғана, иә? Ал ұшақ экипажына ше? Экипаждарға бізге бөлек дайындалады. Бортсеріктер менен командир және ұшақ жүргізушілерінің тағамы бір-бірінен ерекшеленеді. Өйткені бұл әуе қауіпсіздігінің өзінің стандартына байланысты және талаптарына байланысты. Бізге келетін азық-түліктер, көкөністер бәрінің сертификаттары бар бізде. Олардың сапасы өте жоғары болу керек әрине. Оны бізде тексеріп алатын өзіміздің маманымыз бар. Диабетик, вегетарианский, индийский, индусский балаларға арналып жасалатын тағамдардың барлығының түрлері бар. Бізге спецзаказ келеді оған, диспетчерский арқылы. Соны біз заявкаға қарап дайындап береміз. Әуе кемесі ұшардан 3 сағат алдын дәл осы жерде дайын өнімдер жиналады. Салатымыз бұрыш, тұз, сұйық май, сары май және бір салат. Тәттіміз барлығы осылай жолаушыларға бірден ұсынуға дайын етіп жиналады және әуежайға ұшаққа жөнелтіледі. Біздің компания күніне 5000-нан астам тағам дайындайды. Тағам порцияларын, оның ішінде шетелге ұшатын рейстерге арналған және өзіміздің еліміздің ішінде ұшуға арналған рейстерге дайындаймыз. Оны әуе компаниясынан артық авиакомпанияларға қызмет жасаймыз. Және қызметімізді халықаралық стандарттарға сай сапалы атқаруға тырысамыз. Не, тағамдар және де қоқыс жәшігі тіпті ыдыстарға дейін осы жәшіктерге жиналып арнайы көлікке тиеледі. Не, мынадай әр қораптың борттағы өзінің орны бар. Көріп тұрсаңыздар нөмірі жазылған. Контейнерлерді ұшақта арнайы рұқсат қағаз бар бортсерік қабылдап алады. Тағамды жылыту, әрлеу, жолаушыға ұсыну да стюардессаның міндеті. Рейс кейінге шегеріліп, не тоқтатылса, ас өндіріс орнына қайтарылады. Орындығыңыздың арқасын тіктеп, алдыңызда тұрған үстелді жазып дайындалыңыздар. Қазір сіздерге ас мәзірі ұсынылатын болады.
тамаша, керемет. Келе отыра ғой, балапан, на жаққа. Тамаша, біздің осы кейін байтақ жеріміз туралы өте әсем керемет ән орындап берген. Біздің 35-ші орта мектептің бірінші сынып оқушысы Оралбек Аружан Ринат қызы, және оның анасы Абдимутанова Баян. Қош келдіңіздер. Бүгінгі көңіл күйлеріңіз қалай? Стап сөйлеу. Өте керемет. Аружан, бүгін көңіл күйің қалай? Керемет. Ұйқы қанық па? Ихын қандым, бәрекелді, тамаша. Өзіңізде көңіл күй қандай? Өте керемет, рахмет, шақырғандарыңызға. Өте керемет. Бәрекелді, бүгінгі енді мереке құтты болсын. Құтты болсын, иә. Мерекелеріңізбен. Жалпы... Жалпы алғашқы сауалды қоятын болсақ, жалпы Аружан қазірде қай сыныптың оқушысы? 35-ші мектептің бірінші сынып оқушысы. Бәрекелді. Қай жастан бастап, болмаса қай уақыттан бері осы ән айтумен айналысып келе жатыр? Болмаса қандай да бір үйірмелерге қатысады ма? Жоқ, қазір ешқандай үйірмелерге қатыспайды. Сол балабақша кезінде, мынау 6-шы балабақшаға үлкен алғысым шексіз. Сонда музыка жетекшілері, жаңағы Айғаным Талғат қызы, Көшербаева Гүлнар деген әпкелері, сол кісілер байқап, сол кісілер жаңағы өздері жетектеп апарып, өздері жаңағы ұйымдастырып, менен тек қана рұқсат сұрап, міне біз осы жерге апарайын деп жатырмыз, болады ма деген сияқты, сонда тек қана жаңағы рұқсат сұрап, өздері жетектеп апарып, сол кісілер ең бірінші баланың жаңағы музыкаға деген, сахнаға деген кішкене сүйіспеншілігін арттырып, үйреткенде ешқандай, бірақ ешқандай үйірме, ешнәрсеге қатыспайды бала. Енді Аружан, өзімнен сұрағым келіп отыр, ән айтудан басқа бос уақытында немен айналысасың? Бос уақытында не істейсің? Мен жақсы көресің. Неге қызғасың сен? Ән айтасың, иә? Микрофонды. Мен ән айтамын. Не жақсы көресің? Сурет саламын. Сурет салам, сосын тақпа жаттаймыз, иә? Тақпа жаттаймын. Мамаға көмектесеміз. Мектептен берілген үй тапсырмаларды да орындайсың, иә? Иә, далаға шығып, достарыңмен ойнайсың, иә? Тамаша. Жалпы енді болашақта кім болам деп отырсың? Енді кішкентай балалардан сұрасақ, айтады енді, болашақта не болғың, мұғалім болғың келеді, біреу әнші болғың келеді. Сен бір арман мақсатың бар ма? Кім болғың келеді болашақта? Мен әнші болғым келеді. Әнші бол, өнер адам, иә? Бәрекелді. Алда уақытта енді балаңыз осындай ән өнеріне қадам басам десе, өзіңіздің қолдауыңыз көрсетесіз бе? Мысалы, үйірмелерге қатысам десе, или мақсатыңызда бар ма қазірде? Әрине, әрине. Тағы бір айта кететін жағдайымыз, мынау Тараз қалалық жастар жасөспірімдер бөлімінің басшысы Мариям Тілеубекқызы, Жақсыбаева Мариям Тілеубекқызы, сол кісіге аса жаңағы қалай айтсам болады, астын сызып қойып рахметімді айтқым келеді. Өйткені неше түрлі жаңағы лагерлерге барды, сол кісінің несінде арқасында, сол кісі жетектеп, мені қалмаңыздар деп жаңағы общий чатымыз дей ма, сол жақта да барымыз, аха ортақ чатта барымыз, қалмаңыздар, Аружан мамасы деп астын сызып тұрып айтады, сол кісіге алғысым өте шексіз. Жаңағы жастардың сондай бір іштегі жаңағы несін, енді осылардың несі ғой, болашақ жаңағы Қазақстанның барлық қадамы осы балалардың, осы жастарда, осы кісінің, аха осы жастардың жаңағы кішкентай ғана бір іштеріндегі таланттарын байқап, жаңағы мына жерге барыңыз, мына жерге барыңыз деп сондай нұсқаулар айтып сөйтіп жүрген кісілерге алғысым шексіз. Айтады ғой, мынау қазіргі заманның жаңағы батырлары, нелері деп айтады ғой, сол кісілерді айта алатын едім. Сонда ешқандай мысалы қалай айтсам болады, ешқандай мысалы мен ештеңке бермесем де, не қылмасам да, қалай айтса болады ша, сондай тек рахмет үшін, тек баланың таланты үшін, аха осы бала өссінші, осы бала құр қалып қоймасыншы деп, сондай мақсатта итермелеп, жаңағы жоғары көтермелеп жүрген кісілерге алғысым шексіз. Қандай керемет, иә? Жақсының жақсылығын айт, нұр отасын дейді. Нұр отасын, мерейі өссін дейді, аха. Енді өзіңіз енді балаларыңыздың патриоттық сезімін ояту барысында, олардың мемлекетке деген сүйіспеншілігін арттыру барысында қандай өсиет ақылдарыңызды айтып отырасыздар? Отбасыда бала тәрбиесінде өзіңіз неге баса назар аударасыз? Неге мән беру керек? Мен баса назар аударатын нәрсем, өте керемет сұрақ қойдыңыз. Мен ең бірінші, қандай да болса мен мемлекетке ешқандай не тигізе алмасам да, тек тазалықпен тигізейік деймін. Мысалы балаларды үйретемін,
жанағы қоқысты тастауға болмайды. Өзіммен қоқысты алып жүр. Мысалы, балам мына жерде банан жейтін болса, мен оның бананын қалдығын сона ана жақта мусор несі болса, жәшік болса, сол жаққа апарғызам. Өйткені менде бала кезінде тәрбие сондай болды. Өзіңнің жанағы қоқыс қалдықтарыңды тастауға болмайды. Кішкентай болса да көмегіміз тисін жаңағы мемлекетке деген немен, жаңағы таза ауа балаларға үйретемін. Бұл ауамен өзіміз демаламыз. Сен ауырасын. Жалпы ластамау керек деген. Соны барлық ата-анаға айтқым келеді негізі. Осы кішкентай кезінен үйретіп, баланың жаңағы жүрегінде, миында сіңіріп қалады екен бала. Еліне жеріне деген жалпы мейірімін, сүйіспеншілігін осылайша арттырып жатырмын дейсіз ғой кішкентай. Кішкентай болса да үлесімді қосып жатырмын. Осы ата-бабаларымыз сонша осы тәуелсіздігімізді алып жерге жермен күрескенінің жаңағы нәтижесі осындай айтқанда, жас балаларымыз осы жердің қадірін былай айтқанда, жер ананың қадірін білетіндей тәрбие беріп отырсыз. Тамаша, керемет. Енді осы орайда Аружанның өзінен сұрағым келіп отыр. Аружан, енді мектепте қаншалықты әнұран айтып тұрасыңдар? Әнұранды білесің бе жалпы? Білемін. Білесің, иә? Бәрекет. Осы орайда енді біздің құрметті көрермендерімізге енді патриоттық сезімін ұлғайту үшін бір әнұран айтып берейікші таңғы. Айтып бересің бе бізге? Айтып берші бізге әнұранды. Әнұран ба? Иә. Ту. Енді бұл жерде әнұран орындағанда не істейді жалпы? Қолды алып, қолды жүрек тұсқа қояды. Жүрек тұсқа қоямыз. Тұрып айтады. Тұрып айтады. Кәне, бізге айтып тұршы әнұранды. Әнұранды, иә. Менің елім. Енді осы орайда. Менің елім, менің жерім. Гүлім болып, еркезім менім, жылым болып, төгілемін менім, туған жерім менім. Қазақстаным, бәрекелді, тамаша, міне. Кішкентай балаларымыз әрине бұны ұйықтап атса да тұрғызғанның өзінде де жаттап айтатын нелеріміз бір ғой, өзіміздің әнұрандарымыз бір. Сондықтан да Аружан, жарайсың, әрине әнұранды жатқа білу керек. Әрине, өйткені Қазақстан Республикасының азаматының ол міндетті түрде парызы. Дұрыс айтасың, иә. Кішкене қобалжып тұрған шығар қызым. Жоқ, мен түсінуге болады. Кішкентай бала өзімізді құрметті көрермендер де жазғыра қоймайды деген ойдамыз. Шынымен де жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді дегенде біздің құрметті көрермендерімізді сәл де болсын орнынан тұра келіп жүрек тұсына қолын қойып әрине бізбен бірге шырқады деген ниеттемін. Тамаша, осылай уақыт бөліп келгендеріңізге көп рахмет. Бүгінгі мерекелік тілегіңіз болса. Сіздерге рахмет, шақырып өйстіп мынау жастарымызға өте көп көңіл аударып жатыр ғой қазір. Жастарымыздың деген табиғатқа деген, мына жаңағы мемлекетімізге деген махаббаты арта берсін. Әр балаға, әр отбасыға амандық тілеймін. Осы кең байтақ Қазақстанда тыныш өмірде, бейбіт өмірде, әсіресе айтқым келетіні, өмір сүре берейік, жастарымыз аман болсын. Бәрекелді, тамаша. Аружан, енді өзіңнің құрбы құрдастарыңа айтар тілектерің бар ма? Сәлем жолдайсың ба құрбы құрдастарыңа? Осы теледидарда көреміз деген құрбы құрдастарың болды ма жалпы? Сен теледидардан көреміз деп. Соларға сәлем жолдап қойшы бүгін. Мен Рауан бағдарламасында сендерге жалынды сәлем деп қойып. 35-ші мектепке жалынды сәлем деп айттым. Ұялып отырсыз жаңағы. Мейлен, түсінуге болады. Алдағы уақытта енді тағы да өздеріңізді шақыратын боламыз. Өнерлеріңізді паш еткілеріңізге сәйкес жалпы жағымды жаңалықтарыңызбен бөлісетін болсаңыздар, біздің студиямыз сіздер үшін әрқашанда ашық деуден шаршамаймыз. Рахмет сіздерге. Ал құрметті көрермендер, біз кезекті тікелей эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің алып отырған тақырыбымыз мемлекеттік рәміздер күні. Егер осы тақырыпқа байланысты өздеріңіздің жылы лебіздеріңіз болмаса, қандай да бір пікірлеріңіз болса, біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Хабарласыңыздар, сіздердің қоңырауларыңыз біз үшін әрқашанда маңызды. Бәрекелді, тамаша. Орта толсын демекші, біздің кезекті мейманымызды студия төріне келіп жайғасты. Соны сіздерге таныстырып өтсем. Бүгін бізде қонақта ежелгі Тараз ескерткіштері тарихи-мәдени музей қорығы мекемесінің ғылыми қызметкері Мадина Ибадилдаева ханым келіп отыр. Қош келдіңіз. Қош келдік. Бүгінгі мерекеңізбен құттықтаймын. Сіздерді шын жүректен құттықтаймын бүгінгі мерекемен. Бәрекелді, таңғы көңіл күйіңіз қалай? Әрине, таңғы көңіл күй жақсы. Енді әрбір қазақ жеріне, еліне ең бірінші таңның
аман есен оянуы. Сондықтан да енді біз бүгін шүкіршілігімізді айтып, сіздердің тікелей эфирлерімізге келіп қалдық. Мерекемен құттықтауға байланысты. Тамаша. Енді алғашқы сауалымызды қоятын болсақ, енді жалпы музей қорықтың құрылу тарихымен жалпы бізді таныстырып өтсеңіз. Біздің музей қорық 1998 жылы 24 наурыздағы Қазақстан Республикасының үкіметінің 256 қаулысына сәйкес құрылған болатын. Музей қорыққа қарасты 30 тарихи мәдени нысан бар, мемлекеттік қорғауға алынған, оның 5-і ЮНЕСКО-ның қарамағында, яғни әлем мойындаған тарихи мәдени ескерткіштердің қатарында. 25-ті республикалық дәрежедегі Тараз қаласының өзінде орналасқан және облыс көлемінде орналасқан тарихи ескерткіштер. Сонау тарих 1998 жылдан басталып алып жатыр дейсіз. Әрине. Бірақ тамаша. Жалпы музей қорықтың негізгі қызметіне тоқталып өтсеңіз. Музей қорықтың енді негізгі қызметі осы тарихи мәдени нысандарды сақтаумен, зерттеп-зерделеумен және де өскелең ұрпаққа насихаттаумен айналысады. Жалпы музей қорықта бірнеше бөлімдер жұмыс атқарады: ғылыми бөлім, экскурсиялық бөлім, қор бөлімі, әкімшілік шаруашылық бөлімі. Осылардың барлығы біріге отырып, сол тарихи мәдени нысандарды насихаттап, зерттеумен, сақтаумен және де тазалығымен қамтамасыз етіп отырады. Айналысады дейсіз. Басты мақсат сол. Басты мақсаты осы. Бәрекелді, тамаша, енді сау қазіргі таңда музейде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Енді музей қорықта бірнеше жұмыс атқарылады. Жалпы осы тарихи мәдени нысандарды тек қана біз сақтап, оны жаңағы келген қонақтармен таныстырып қана қоймаймыз. Біз өзіміз осы бірнеше бөлім біріге отырып, бірнеше іс-шараларды ұйымдастырамыз. Соның ішінде ғылыми бөлім әсіресе осы 30 тарихи мәдени нысанға қатысты материалдарды, яғни мәліметтерді жинақтай отырып, танымдық және ғылыми мақалалар жазып отырады. Оны көбінесе журналдарға, облыс көлеміндегі газеттерге жарық көріп отырады. Және де осы тарихи нысандарға байланысты шағын кітапшалар шығарып отырамыз. Сонымен қатар жоғары оқу орындарына, мемлекет жаңа мектеп қабырғасында оқушыларға арнайы жылжымалы көрме ұйымдастырып, және де дәріс ұйымдастырамыз. Және осы іс-шаралардың барлығында біздің қорық музей өзінің үлкен іс-шараларын атқарып отырады. Бәрекелді, тамаша. Енді жалпы еліміздің рәміздеріне байланысты музей қорықта мүмкін музейлерде арнайы бір бөлімдер бар ма орнатылған? Өзіміздің тарихымыздың сыр шертері. Әрине, енді музей қорық жалпы енді барлығымыздың бір айтарымыз тарих, иә? Ол жерде енді бір терінің пұшпағын илеу деп жатады қазақта. Барлығымыз айтатынымыз бір тарих. Енді біздің музейде сонау тас ғасырынан бастап түрлі кезеңге салынған, осы уақытқа дейінгі салынған тарихи ескерткіштер бар. Соның ішінде тәуелсіздіктен кейін осы қорық музейдің негізгі жандану сәті деп айтқым келеді. Себебі, оған дейін білесіздер, енді кейбір тарихи мәдени ескерткіштердің құндылығына, оның қасиетіне жетпеген кезеңдерде өмір сүргенбіз. Ал ел тәуелсіздігін қолға алғаннан кейін біздің жәдігерлеріміз, тарихи ескерткіштеріміз жалпы қазақ жеріне емес әлемге таныла бастады. Енді оның ішінде рәміздер деп жатырмыз. Рәміздер ол енді біздің тәуелсіздігіміздің, елдігімізді айғақтайтын негізгі бір құрал деп айтқым келеді. Себебі рәмізі бар мемлекет қана оның тәуелсіз екенін, дербес екенін, оның белгілі бір аймақты алып жатқан мемлекет екенін білеміз. Енді біз рәміздерге байланысты бізде бір арнайы бір жәдігерлер болмаса да, бұл рәміздерді біз насихаттауға және де сол арқылы біздің тарихи мәдени жәдігерлерді қоса біз көрме ұйымдастырып жатамыз. Оны міндетті түрде ұмытпаймыз. Өйткені енді елдігімізді айғақтайтын бірде бір осы күн рәміздер күні. Еліміздің елтаңбасы, туы, әнұраны шырқалып, міндетті түрде бұл күнді аталып өтіледі. Тағы да осы мерекеге орай қандай іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр? Бізде көбінесе бұл мерекелік іс-шарада көрме ұйымдастырамыз. Себебі бұл көрме арқылы біздің білесіздер, қазақ жеріндегі ең ежелгі қалалардың бірі ол Тараз қаласы. Енді Тараз қаласын айғақтайтын, дәлелдейтін бұдан табылған тарихи мәдени жәдігерлер. Ежелгі Тараз қалашығында 2011-2017 жылдар аралығында археологиялық қазба жұмысы жүргізілген. Соның нәтижесінде 4000-нан астам құнды да бірегей жәдігерлер табылған. Сол жәдігерлерді жинақтай отырып, арнайы мамандарымызбен сол бізге келген қонақтарға және де өзге де біз мекемелерге көрме ұйымдастырып отырамыз, жылжымалы көрме және де дәрістерімізді, яғни 30 тарихи мәдени нысандардың тарихымен таныстыру мақсатында. Аха, әрине, енді ол қарапайым халыққа бір дұрыс
сияқты. Себебі бізге келе бермейді көбісінің уақытын арнайы бөліп. Ал біз ол кісілерге осыны білсе, ол көрсе деген ниетпен өзіміз барып арнайы таныстырып отырамыз. Мамандар жинала отырып, оның ішінде енді тарихшылар, ғылыми қызметкерлер, экскурсиялық қызмет атқаратын арнайы мамандарымыз және ең бастысы қор қызметкерлері. Біздің енді қорды арнайы сақтайтын арнайы мамандарымыз бар, себебі қорды кез келген жерде біз сақтай алмаймыз және оны өзімізбен алып та жүре алмаймыз. Себебі ол мемлекетті қорғауға алынған негізгі тарихи жәдігерлер болып саналады. Яғни осыны бірге отырып, біз сол жылжымалы көрмені дәрістен бастырамыз. Және де арнайы іс-шара ұйымдастырып отырамыз, көбінесе онда ол бізге келеміз деген негізгі қонақтар болса, өзімізде іс-шара ұйымдастырамыз. Барынша жалпы өзіміз қарапайым халықты да құлақтандырып отырған мақсатымыз жұмысымызда бар дейсіз ғой, сол жүйеленіп келе жатқан. Және енді қазіргі уақытта мынау интернет желісі дамыған заманда өмір сүргендіктен енді солай талабы болуы мүмкін. Facebook, Instagram, YouTube желілерінен және де TikTok, әрине қазіргі жастардың көбінесе отыратын желілері. Осы желілер арқылы біз күнделікті жұмыстарымызды салып, сол жерден көріп тамашаласаңыздар болады. Енді жалпы музей қорықтың жалпы қорғауына алынған, бақылауына алынған ескерткіштердің ең ежелгісі жайлы айтып өтсеңіз, сол жайлы мағлұмат берсеңіз. Жаңағын айтып кеттім, біз ерте палеолит, яғни тас ғасырынан бастап бізде тарихи нысандар қарайды деп. Соның ішінде бөрі қазған, тәңір қазған тұрақтары. Ерте палеолит дәуіріне жататын, мынау қарт қаратаудың қойнауы дейміз, таластың өңірінде орналасқан біздің ең ежелгі екі тұрағымыз бар. Және де Ақкөл тұрағы, және сақтың бір сынығы болып саналынатын Берқара қорымы. Яғни бұл жерде археологтар оны зерттеп зерделеу кезінде тапқан кезде өте қатты қуанышпен қабылдаған. Өйткені сақтың мәдениеті қазақтың мәдениетінің негізгі бастауын алатын негізгі мәдениеттің бірі болып саналады. Және Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан біздің тарихи қалаларымыз 6-7, 9-ші ғасырлардан бастау алатын. Және ежелгі Тараз қалашығы 1-ші ғасыр мен 19-ші ғасырдың арасын қамтып жатқан. Енді соның ішінде ең ежелгісі Бөрі қазған, тәңір қазған. Енді халық арасында аңыз да бар, бөрі мен тәңірдің қазған мекені деп қалған. Жалпы осы жақын арада табылған жәдігерлер бар ма? Сол жайлы айтып өтсеңіз. Ескерткіштер болмаса. Бұл өте орынды сұрақтардың бірі, себебі бізге келіп жатқан қонақтардың көбісі сұрап жатады, кейіннен табылған, не болмаса сіздер осы жақын маңда сіздерге біреу сондай бір ежелгіден қалған тарихи бір жәдігерлер табыстап жатыр ма деп. Яғни бізде осы өзіміздің қолымызда бар жәдігерлерден бөлек музейге сый тарту акциясы өтеді. Яғни қарапайым халық өздерінің аулаларынан, не болмаса көрші қолаңдарынан табылып жатқан тарихи нысандарды және жәдігерлерді бізге насихаттап, және де алып келіп жаңа қойып жатады. Ондай оқиғалар бізде өте көптеп болған. Біз жылжымалы көрмемен әсіресе мектеп қабырғасына барған кезімізде оқушыларынан және ұстаздарынан осындай бір үйде осындай жәдігер бар еді. Біз қайда қоярымызды білмей, үйде тұр. Оны қалай сақтайтынымызды, ол қай ғасырға жататынын да білмейміз, бірақ үйге қойып қойғанбыз деп. Міне сондай нәтижеде бізде бірнеше жәдігерлер табылған. Соның соңғы жәдігерлері бізге табыс етілген мынау тиындар. Дерхем дейміз, күміс тиындары 2021 жылы ұмытпасам бізге алып келіп, музейге сый тарту акциясы бойынша алып келген болатын. Ол енді өте бір ерекше бізге келген құнды жәдігерлердің бірі. Және өзім мектеп қабырғасында жүріп, дәріс оқу барысында бір ұстаздан бізге құмыра келді. Өте үлкен алып құмыра қараханеттер дәуіріне жататын, сондай бір ерекше құмыра бізге сый тарту акциясы бойынша келген болатын. Соңғы біздің қордағы жинаққа келіп жатқан құнды жәдігерлер осылар болып саналады. Сондықтан да қарапайым халыққа тағы да бір айта кететін хабарландыру, әрине көбінесе жаңағы егін егіп жатқан кезінде, не болмаса жаңағы мал шаруашылығымен айналысып жатқан кезде көбінесе табылып жатады халық арасында. Сондықтан да сондай бір құнды жәдігерлер тауып жатсаңыздар, есігіміз ашық, ежелгі Тараз қорық музейіне келіп табыс етсеңіздер болады. Одан тағысы қазірде қарапайым азаматтар арасында кәдімгі жазық далаға барып құнды жәдігерлер іздейтін азаматтар да бар екен. Темір іздейді, мысалы бағалы заттарды метал іздегішпен іздеп шынымен де тауып алатын кездер бар екен. Оларға да шынымен де құлақтарына алтын сырға деп айтып қояйық. Енді келесі сауалымызды қоятын болса, жалпы бүлінген ескерткіштерді қалпына келтіру жұмыстары қалай жүзеге асады, оны кімдер жалпы атқарады ол қызметті? Бұл сұрақ та өте керемет сұрақтардың бірі. Себебі келген қонақтарымыз бізге бұл жәдігерлер бұзылмайды ма? Бұл сонау заманнан көбінесе Айша Бибі Қараханға келіп жатқанда қойылатын сұрақ. Себебі біз 11-ші, 12-ші ғасырға мерзім беледі деп айтып жатқан кезімізде бірнеше ғасырда артқа тастаған тарихи орын,
бұл қалай бізге білінбей жетті деген сұрақтар қойылады. Бірақ ол тарихи нысан қазіргі уақытқа дейін шапқыншылық нәтижесінен де бізге жеткен. Айтып кеттім жаңағына, кезінде жоңғар шапқыншылығы, моңғол шапқыншылығы, Ресей патшалығының отарлау нәтижесінде біздің тарихи нысандар өзгеріске мүлдем ұшыраған. Және кейбір тарихи орындарымыз қайта қалпына келтіру нәтижесінде бізге жеткен. Тіптен түп нұсқадағы бейнесін өзгерткен. Соның ішіндегі Қарахан, Тектұрмас, Айша Бибі, Дәуітбек, Баба Джахатун кесенелерін айтқым келеді. Бұлар енді ел тәуелсіздігін қолға алғаннан кейін бұлардың қадір қасиетіне жетіп, біздің тарихи нысандары екеніміз, бұл арқылы біз тарихты білетініміз нақтыланып, айғақталынды. Ал қазіргі уақытта оның белгілі бір кірпіші бүлініп жатса, және де белгілі бір аймақтарында құлап жатса, бүлініп жатса, енді жауын шашын дейміз, қардың жаңағы сыртқы табиғи күштерден де ауа райынан ол бүлініске ұшырайды. Себебі ол ашық аспан астында орналасқандықтан. Енді оны қайта қалпына келтіру жұмыстарын біз атқармаймыз. Біз оны арнайы зерттеп, фотосуреттерге түсіріп, хат жазу арқылы оны жаңағы бізге әдемі қалыпта жеткізетін қайта жаңарту мекемесі бар, республикалық дәрежеде жұмыс жасайтын. Сол кісілерге арнайы хат жазамыз. Ол кісілер жобаға қатысу арқылы біздің осы тарихи нысандарды қайта қалпына келтіріп береді. Яғни біз насихаттаймыз, оны зерттеп зерделейміз, бірақ біздің ешқандай оны құқығымыз жоқ. Өйткені себебі арнайы мамандар бірге отырып оны қайта қалпына келтіреді. Ал оның тазалық жұмыстары, оның абаттандыру, әрине ол біздің қарамағымыздағы жұмыс. Сіздер келген кезіңізде қазіргі бір әдемі ғимараттарды көріп тамашалайсыздар. Көгалдандырған, жаңағы гүлдер отырған, керемет арқа жайнап тұрған тарихи нысандарға келесіздер. Бәрі тамаша. Жалпы музей қорыққа шетелдік туристер қаншалықты жиі келіп жатады? Енді біз өзіміз үшін және де мемлекет тарапынан оны айғақтап отыру үшін статистикалық жұмыстар жүргізіледі. Былтырға қарағанда биыл бізге қандай қонақтар келді деп. Себебі бізге де ол кез келген уақытта да былтырға қарағанда биыл бізге көбірек қонақтар келсе ол мақтаныш. Yeah. Себебі тарихи нысандарға қызығатын халық көп екен. Және де шетел азаматшалары көп екен деген өзімізге сұрақ туындап жатады. Қазіргі уақытта жылдан жылға санаған кезімізде қонақтардың келу саны артуда. Және де туристердің саны артуда. Қарапайым халыққа қарағанда туристерге өте қызық деп айтқым келеді. Себебі жақын маңның өзінде Қытайдан, Түркия елінен, Малайзия жерінен келген жаңағы туристердің қатары өте көп. Оның ішінде енді кеше ғана осыған сауалға мен өзім барып алған болатын. Мынау Өзбекстаннан, Қырғызстаннан келгендерді біз шетел азаматтары деп көп қарастырмаймыз. Өйткені ол өзімізге жақын деп көршілес елдер деп күліп жатыр. Ал сонау заманда алғаш осы Қорық музей құрылғанда бізге сол халықтан келгеннің өзі қызық болатын. Қырғыз елінен, өзбек елінен келіп жатса, ал қазіргі уақытта бұл Америка Құрама Штаттарынан, соның ішінде Малайзия жерінен келді, Қытайдан әсіресе өте көп. Енді Түркия елінен келіп жатқан туристердің саны өте көп. Себебі ол кісілер енді Қарахан мемлекетін өте қатты құрметтейді. Енді түркі тілдес халық болғаннан кейін Қарахан империясын, Қарахан мемлекетін ол кісілер өте қатты құрметтеп қарайды. Сондықтан да ол кісілердің көбінесе келетін тарихи нысандары Қарахан кесенесі, Айша Бибі, сонымен қатар Ақыртас сарайы кешеніне көптеп кеп қызығып келіп жатады. Ол енді біз үшін өте мақтаныш. Қандай жетістікке? Олар үшін де жан сағынамыз ғой, былайша айтқанда бір тарихты көріп жеткен азаматтардың бірі деп, мемлекеттердің бірі деп айтсақ та болады. Жалпы енді музей қорық болсын, басқа да қызмет салаларында болсын, жалпы кадр тапшылығы байқала ма? Кадр тапшылығы негізі байқалып жатады. Бірақ енді қазіргі уақытта ондай бір қатты тапшылықты байқамаймыз. Себебі осы музей саласына қызығып жатқан жас мамандар өте көп. Көбінесе туризм саласын, әлеуметтік мәдени нысандармен айналысатын арнайы осы мамандық иелері бар, сонымен қатар тарихшылар. Бұлардың барлығы қазіргі уақытта тапшы маман ретінде қарастырылмайды. Яғни қазір жоғары оқу орындарының кез келгеніне барсаңыздар да бұндай мамандық иелері бар. Біз жылда болашақ мамандарды, жас мамандарды іріктеу арнайы акциясы болып жатады. Соның ішінде мынау Тараз өңірлік университеттерінде сол жерге барып, біз өзімізге арнайы осындай маман керек екенін айтып жатамыз. Ол кісілер өздері резюмесін алып келіп, бізге жас маман ретінде келіп жатса, ал болашақта жаңағындай белгілі маман иесі болып, осы тарихи мәдени жәдігерлерді насихаттайтын маман ретінде қызмет жасап жатады.
Соның біреу өзім. Негізгі келген кезінде қызығушылығым оянбай келген болатын. Себебі енді ол кезде жастық деп айтып жатамыз. Бір тарихқа деген біздің қызығушылығымыз болмайды. Оқысақ болды, бітірсек болды, әйтеуі бір тарихты білсек болды деп. Жоқ, бұл қызмет істеу барысында, енді тәжірибе деп жатамыз ғой, ол дұрыс айтылған сөз. Тәжірибе жүргізу барысында әрбір кесенені, әрбір тарихи орынды, мешітті, қалашықты зерттеген кезімізде біздің Тараз қаласының тұнған тарих екенін байқап жатамыз. Неге онымен мақтанбасқа, неге оны халыққа айтпасқа? Басында керемет бір қала емес, тарихи бір керемет бір әсем ғимараты жоқ деп айтып жатады жастар. Неге бізде 2000 жылдан астам тарихы бар көне қала екенін мақтаныш ретінде айтуға болады? Енді қазіргі уақытта мен өзге қалаға барып жатсам, міндетті түрде музейіне барғым келеді. Себебі ол қаланың тарихы қандай, кімдер өмір сүрген, бұл қаланың басынан қандай бір оқиғалар өткен деген сұрақты өзіме қоям. Салыстырмалы түрде. Ал көп қалалардан Тараздың ежелгі екенін, бұл жерден табылған жәдігерлердің өте керемет құнды. Себебі орта ғасыр мәдениетінің дамыған жері ол Қазақстандағы Тараз өлкесі. Кез келген жерді ашып қалсаңыз, белгілі бір қалашықтың орны анықталып жатады, не болмаса жаңа сіз айтпақшы жәдігерлер табылып жатады. Сондықтан да мақтаныш ретінде айтатын жағдайымыз бар. Әрине. Уақыттап келгеніңізге көп-көп рахмет. Өзіңіздің жұмысыңызға табыс тілейміз. Үнемі біздің жалпы туризмді дамытуға атсалысып жүрген жұмысыңыз алғыспен елене берсін деген ниеттеміз. Енді осы эфирді пайдаланып бүгінгі мерекеге орай жамбыл жұртшылығына айтар таңғы тілектеріңіз, үндеулеріңіз, жолдамаларыңыз болса, мархабат. Ең бірінші, бүгінгі мерекелермен шын жүректен қазақ жерін құттықтаймын. Елдің елдігін айғақтайтын рәміздер күні құтты болсын. Және де аманшылық, әрбір отбасыға дендеріне саулық тілеймін. Бүгінгі күндеріңіз тек жақсылыққа толы болсын деймін. Бәрекелді, тамаша. Эфирімізді жалғастырамыз. Қадірменді көрермендер, бүгінгі күннің тақырыбын бүгін мемлекеттік рәміздер күні деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой білдірем десеңіздер, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00, қала коды 8-72-62. Белсенді болыңыздар, сіздердің белсенділіктеріңіз біз үшін әрқашанда маңызды. Осы орайда құрметті көрермендер, жалпы жағымды жаңалықтар легін жалғастыра кететін болсам, бүгін бізде жалпы Ақтөре Зейнегүл есімді отбасыда қылықты қыз босанған екен. Жиені Шыңғыс ағамыз өзінің құттықтау үндеулерін жолдап отыр. Қылықты қызымызға өзінің денсаулығы мол болсын, бауы берік болсын, әрқашанда елім жерім дейтін азаматшалардың бірі болсын деген қосарма тілегімізді айтқымыз келіп отыр. Бауы берік болсын, тағы да құттықтаймыз. Бауы берік болсын, құттықтаймыз. Осы Қазақстанға еңбегін сіңіретін, елім жерім дейтін азаматша болып өсе берсін, денсаулығы мықты болсын. Сіздердің алдыларыңызда көз қуанышыңыз болып жүре берсін. Біздегі мақсат осындай жас отбасылардың арқасында демографиямыз көтерілу ғой. 20 миллионмен ғана шектеліп қалмау керек. Біз жер көлемі бойынша 9-ші орында тұрған мемлекетімізді қазақстандықпен азаматша мен азаматшаларға толтыру керекпіз. Осылайша біздің еліміз дамитыны сөзсіз. Біз де өте қатты қуанып отырмыз. Әрине, бала келсе де, ұл келсе де біздің еліміздің дамытушы азаматтар екені бізге сөзсіз екен. Дұрыс айтасың. Құрметті көрерменде, тағы да айта кетейін, бүгінгі біздің алып отырған тақырыбымыз ол мемлекеттік рәміздер күні. Жалпы бүгінгі біздің тақырыбымызға оралатын болсақ, жалпы мемлекеттің негізгі рәміздеріне өздеріңіз білетіндей ту, елтаңба мен әнұран жатады. Осы кейде мемлекеттің маңыздылығы осы өсімдік, жануар сияқты өте осылай ерекшеленген болатын. Біздің жалпы әнұранымыз, туымыз, жалпы туымыздың өзін қарасақ, көгілдір аспан, осы күннің шуағын жаңағы беріп тұрған осындай күніміз, одан кейін қыран бүркітіміз және өте керемет осы қазақтың ою өрнектері десем де болады. Жалпы жылқыларымыздың үздік керемет бейнеленген. Дұрыс айтасың. Жалпы былай қарайтын болсақ, жалпы басқа мемлекеттермен салыстырған кезде біздің осы туымыз өте бір ерекше деп айтсам да болады. Түс жағынан да сондай бір көрген кезде ыстық, өте ыстық, дұрыс айтасың. Ашық түсте жасалғанда өте тамаша. Бұл әрине ашық көк түс. Ол біздің тәуелсіз ашық аспанда өмір сүріп жатқанымыздың нышаны. Ал оның ортасында сәуле шашып тұрған күн
ол біздің әрине нұры, күннің нұрын бер шашып тұр. Біздің қазақтың жайсаң да халықтың ашықта мінезі бар екен. Қандай керемет бір қабілеттері, жағымды қасиеттері бар екен көрсетіп атқаны бар. Ал қыран бүркітіміз біздің ол шексіз таза мөлдірді. Одан тақсы енді былайша айтқанда қайтпас қайсарлықтың белгісі ғой, біздің қазақ айттым ғой, мен қаншама сындарлы кезеңнен өтті, сүрінбей өтті, соның арқасы міне осындай қыран бүркіттей мінездің қазақтың несінде қаймағы бітпес мінезінде қалыптасуы деп өз басым мойындап отырмын. Иә, одан тақсы енді айтып отырық қой, бір қызықты мәселелердің бірі талқыланған болатын. Осы жылдың жалпы 15-ші наурызында Атырауда өткен ұлттық құрылтай жиналысында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жалпы 1992 жылдары қабылданған біздің Шота Аман Уәлиханов пен Жандарбек Мәлібековтің туындысы елтаңбаны ауыстыру жөнінде, дизайнын кішкене қалыптастыру жөнінде өз мәселесін көтеріп кеткен болатын. Әрине, алдағы уақытта шынымен де біздің дизайнымыз, осы елтаңбаның дизайны өзгереді деген жаңалықтарды күтіп отырғанымыз баршылық халықтың арасында. Енді көптеген халық айтып отыр, енді жалпы өзінің айтуы бойынша жалпы елтаңбада біздің ескіліктің бейнесі белгіленген екен. Сонау совет заманынан қалған нышандар бар, сондықтан да біздің әрине жаңа Қазақстанға өзгеріс керек деп өзінің мемлекет басшысы ойын білдірген екен. Иә, құрметті көрермен, осыған байланысты сіз де пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Ол үшін біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45380, қала коды 87262. Иә, дұрыс айтасың. Жалпы осы Қазақстан Республикасына мемлекеттік рәміздер күні ретінде осы мереке аталып өтіледі. Жалпы мемлекеттік рәміздер бұл кез келген мемлекеттің егемендігі мен бір тұтастығын бейнелейтін оның ажырамас арбитураттарының бірі деп айтсам да болады. Жалпы Қазақстан Республикасында мемлекеттік ту, мемлекеттік елтаңба және мемлекеттік әнұран мемлекеттік рәміздер болып табылады. Қазақстан Республикасының осы мемлекеттік туы Қазақстан Республикасы мемлекеттік туы ортасында осы шығылғалы күн, оның астындағы жаңа айтып өткенде қалықтап ұшқан қыран, бейнеленген тік бұрышты көгілдір түсті мата. Жалпы тудың осы сабының тұсында ұлттық өрнек тік шолақ түрінде нақышталған болатын. Күн оның шығыласы, қыран және ұлттық өрнек бейнесі алтын түстеспен жаңағы бейнеленген болатын. Иә, жалпы Қазақстан Республикасы мемлекеттік туының авторы, Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткерлерінің бірі, бағанадан бері айтып өтіп, айтып жатыр. Шәкен Ниязбеков атамыз болып табылады. Жалпы ту мемлекеттік егемендіктің тұтастығын білдіретін басты рәміздеріміздің бірі. Жалпы осы тұрғыда флаг деп жатамыз ғой деген сөздің жалпы Нидерланд сөзінен шыққан және белгіленгенге көлем мен түстегі әдетте осы елтаңба немесе эмблеманың түрінде бейнеленген болатын. Бәрекелді, тамаша. Енді ту деп отырып қой, осы эфир барысында неше түрлі мәселелерді қозғалды. Туымыз жайында тың деректер айтылып отыр. Енді осыған байланысты қызықты бір социалды эксперименттердің бірін көрген болатын. Жалпы біз еліміздің бір азаматы, шетелдік азамат ретінде біздің Қазақстан туы, енді Түркияда жүр, Қазақстан туын қолына ұстайды. Сөйтіп оттықты жағып, енді біздің Қазақстан туын өртейін деп жатқан кезде сол жақтағы түрік бауырларымыз келіп, ақмақтық жасама, сен неге Қазақстан туын өртеп атсың, біздің бауырлас еліміз, үйтіп сен ондай ағаттық жасама деп шынымен де өздерінің ақылын білдіріп жатыр. Сондағы қарап отырсаңыздар, біздің түрік бауырлас елдеріміз біздің елге деген жанашырлығын, біздің еліміздің туына деген құрметін көрсетіп жатқанын көріп, ішіміз жылығаны бар. Кәдімгідей қазақстандық тараптарынан енді комментарийларды оқисың, кәдімгідей жақсы қолдаулар болып жатады. Түрік бауырларына рахмет айтып, бұндай қолдауларды әрине көпсі күтпеген де екен. Кәдімгідей социалды экспериментті ойлаған енді бейжай қарап қалатын шығар деп, бірақ та түрік бауырларымыз әрине өздерінің бейқамдығын танытпай, азаматтық позициясын, біздің елге деген сүйіспеншілігін, жалпы ықыласын білдіру мақсатында кәдімгідей социалды эксперименттің сәтті өтуіне өз үлестерін қосқан екен. Әрине біздің мемлекетті көп елдер ардақтайды, құрметтейді. Өйткені қаншама қарап отырсаң, Біріккен ұлттар ұйымы болсын, басқа да ұйымдардың басшылығында біздің елдің азаматтары отырады. Мысалы, біздің президенттің, мысалы, Біріккен ұлттар ұйымында қаншама президенттер мысалы мәселелерді айтып келеді, соның тоқ өтері нақты шешімін айтатын біздің президент деген. Мақтанып айта аламыз. Неше түрлі әлемдік глобалдық проблемаларға біздің Қазақстаннан мәселен көмек күтеді. Қандай мәселе, мысалы, су тасқынына байланысты, мысалы,
басқа елде су тасқыны болып жатыр. Сонда біздің президенттен сұрайды екен. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев, оған байланысты қандай өзіңіздің ойыңызды айтасыз? Сіздің ойыңыз бізге маңызды деген. Сонда бір Қазақстанға қарап отырған қаншама мемлекетті көріп, біздің еліміздің де тамаша осындай жетістікке жеткен көріп отырамыз. Бұрындар айтып жүрді, қазақ мал баққаннан басқа дым білмеген халық деп. Мен осы дүниеге қалай айтасың? Бүтіндей бір басқа да мемлекеттер біздің Қазақстанның қас қабағына жалпы айтқан сөзіне қарап отырғаны мақтан сезімін кернеп отыр. Иә, өзімізде мақтанамыз, өйткені біз қазақстандық азаматпыз. Иә. Жалпы осы тұрғыда бізде енді қазіргі таңда әлеуметтік желі дамығаннан кейін көптеген блогер болмаса қандай да бір блог жүргізіп жүрген адамдарды көріп жатамыз. Яғни шетелге шыққан кезде міндетті түрде біздің осы Қазақстан шоколадын алып, және де туларын алып, осы жаңағы әлемге әйгілі керемет жаңағы центр ортасында тұрып алып, жаңағы Қазақстанымыздың осы туын көрсетіп, біздің жаңағы киелі қасиетті аспаптарымыздың бір домбыраны алып алып, осылай туристерге керемет, былай айтқанда концерт ұйымдастырған болатын, иә, көңіл күй сыйлаған болатын. Осы тұрғыда айтатыным, қандай керемет, иә, біздің осы Қазақстан елімізді, мемлекетімізді басқа елге таныту мақсатында осындай керемет жаңағы концерт болсын, өлең болсын, осындай жағдайларды жасап жатыр. Және де осы тұрғыда қанша бір жылдай бойы қараймын. Жалпы шет мемлекетке шыққан кезде міндетті түрде жаңағы шоколадты алып алады да, жаңағы әртүрлі өткен туристтардан сұрайды. Қазақстан жайлы білесіздер ма? Егер я білеміз десе, міндетті түрде өзінің шоколадын сыйға тартып жатады. Және де осы тұрғыда көргенім, осы статистика бойынша осы бір жылдың ішінде Қазақстанды, осы мемлекетімізді танитын туристер өте көп екен. Жалпы статистика бойынша өте жоғары. Осы бір өзіміздің осы халықты таныту мақсатында өте бір қуантады деп айтқым келеді. Жұмыстар ғой, бұл да былай айтқанда. Қазақстан деген ел бар. Қаншама ортасында Евразияның кіндігінде орналасқан елдердің біріміз ғой. Қалайша оны басқа мемлекеттер танымауы тиіс. Сондықтан да әрине осындай дүниелер арқылы, дүниелер арқылы, істер, әрекеттер арқылы біз өзіміздің елімізді насихаттаймыз былайша айтқанда. Енді бір мақтаныш сезімі тағы да айтамыз ғой, енді Рахат фабрикасының арқасында Қазақстан шоколады кәдімгідей бренд болды. Шетелде мысалы туристеріміз, өзіміздің туысқандарымыз енді тәтті-тәттілерін алып келеді, кәдесый ретінде жейсің. Бірақ бәрібір де дәмі Қазақстанның шоколадына жетпейді. Шетелдік туристердің өзі кейбір кезде сұранады екен. Қазақстаннан келатсың, онда бізге Қазақстан шоколадын алып берші дейді екен. Міне, бізде қандай бақыт, өзіміздің жерімізде тұрмыз. Дүкенге қарасаң, көзімізге оттай басылады, туымыздың түсті шоколадты әрбір азамат сатып алады. Ал ол жақта шетелдің өзі де сұранып отырғандықтан бізде қандай бақыттымыз. Иә, осы тұрғыда жалпы біздің Германия мемлекетінен біздің туысқанымыз бар еді. Жалпы жақын арада бізге үйге қонаққа келген болатын. Сол кезде өздерінің тәттілерін алып келді. Біз жеп көрдік, бірақ бізге онша ұнаған жоқ. Дәмі бір түрлі, кішкене бір түрлі. Сөйтіп бізге жаңағы Қазақстан шоколадты алып беруді сұранған болатын. Иә, сондықтан бір коробка Қазақстан шоколад беріп жүрген болатын сол Германия мемлекетіне. Қазақтар құсап шай ішіп отыр дейсің ғой. Былайша айтқанда тәттімен. Енді айтып отырмық қой, қазірде қазақстандық брендті қалыптастыруда өзіміздің отандық спортшылардың да өнер жұлдыздарының да ерекше өздерінің еңбектері зор. Біздің қазақша шапанды танытқан ол Triple G, өзіміздің Геннадий Головкин, Майқұдық тумасы, өзіміздің боксшымыз. Қаншама азаматтарда, жанкүйерлердің барлығында мынандай қазақтың шапаны бар екен, оюы бар екен, ол қандай әдемі дизайнмен өрнектелген екенін барлығында көрсетіп отырғаны анық. Соның арқасында қазірде қазақи брендте қалыптасты. Өзіміздің жастарымызда қуанатын бір жайт, тек қана Наурызда бұрында білесің ғой, тек қана Наурызда киеміз шапанды. Бір ұлттық мерекеде, бір тәуелсіздікте киетініміз болмаса, қалған күндері біз киінбейміз. Қазірде бір қуантарлығы әрине жастарымыздың тарапынан неше түрлі күнделікті өмірде болсын, бастарына тақиясын ки, этностильдік, яғни дизайн киімдері өте қатты дамып жатыр, иә, дұрыс айтасың. Жалпы әшейін күндері де сондай әдемі әшекей бұйымдарды тағу арқылы, болмаса әдемі осындай жакет деп жатамыз, сондайларды кию арқылы, иә, этностильді ары қарай дамытып жатыр, иә, дұрыс айтасың. Жалпы осы тұрғыда
көптеген біздің осы қазақ қандастарымыз, яғни басқа мемлекеттерге барып, осы шапандарын кигізіп, неше түрлі жаңағы бір подиумда жүріп өтіп, өте керемет осындай деңгейге шығып жатыр десем де болады. Себебі осы қазақтың өте керемет ою өрнектері, этностильдік киімдерін басқа мемлекеттің азаматтары өте керемет, ерекше бағалап жатыр. Жалпы көріп жатамыз ғой әлеуметтік желіде, қандай керемет деп бір таң қалып, сондай бір керемет көзқараста қарап жатады. Мысалы, қазақтай мемлекет, қонақжай мемлекет бұл әлемде жоқ деп ойлаймын. Қай мысалы ағылшындардың ата-бабасынан көрдің? Келген қонағына бар ынта жігерімен не қылып, ығына қарай жығылып, оның үстіне шапанын жауып, құрметін көрсетіп, етін асып, бар үстінде, үйінде бар тәттінің бәрін ұсынған қай елден көрдің? Мысалы, Англияда қонақ күтетін болса, құрашын бір шайын бере салып болды. Болмаса бір-екі салат жасап қояды. Сол болды. Ал бізде болса, ой, көрпемізге қарамай, кәдімде бар дүниемізде не бар жақсымыз, тіпті айтады ғой, Құдай қонақ келген кезде жалғыз атын өзі мінгіздіріп жіберген екен, былайша айтқанда, саған атқаның болсын, сен бізге Құдай қонақсың, бекерден бекер келген жоқсың. Біздің қазақтың салт дәстүрінде үнемі қонақжай болуымыз керек дейді. Бізде Құдайға шүкір, әр қазақтың бойында қонақжайлық қасиет бар. Құдайға шүкір, үйімізден қонақ ажырамайды, барынша күтеміз олардың ыстық лебізбен, біздің үйіміздің төрінде жақсы тілекпен кеткенін біз үнемі мақсат ететініміз бар. Сондықтан дәрені басқа да мемлекеттерге қарағанда біз тағы да жаны жайсандығымызбен, өзіміздің қонақжайлығымызбен мақтанамыз. Шетелдік туристтер де келген сайын айтады, қазақтай бір қонақжай елді көрген жоқпын дейді. Қандай керемет халық. Тіпті тілімізді білмей жатса да әйтеуір бір бірлеп сөйлеп, әйтеуір өзінің ымсымымен білдіріп, бізді риза қылдырып жіберетін осындай халықтың бар екеніне біз таңғаламыз деп таңғанысын да жасырмайтын көріп жатамыз. Шынымен де мақтанам әлі мен. Қазақ болып тумағанда не берем деп қоямыз ғой. Қуандық рахымның өлеңін өздеріңізге мысал еткіміз келіп отыр. Жалпы бүгін патриоттық эфир болды ғой, былайша айтқанда. Енді патриоттық сезімдермен қарай дамыту барысында біз келесі кезекте жалпы өзіміздің сюжеттерімізге де, әсем әндерімізге де әлі де беретін кезектеріміз болады. Сондықтан да экраннан алыстамаңыздар, құрметті көрермендер. Біз әрине бүгінгі эфирдің тақырыбын тағы сіздерге еске сала кетейік. Бүгін мемлекеттік рәміздер күні деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой білдіремін десеңіздер, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Төменгі титрда барлығы да көрсетілген. Енді ойлаймын, бүгінгі эфирде жалпы көрермен тарапынан белсенділік болады. Белсенділік болады. Сондықтан да әрине белсенділік таныта бастан бұрын құрметті көрермендерге біз танымдық сюжеттердің бірін ұсынғымыз келіп отыр. Тамашалаңыздар. Қазақтың ұлттық аспап былай айтқанда мынандай тоқитын сырғалақ дейді мынаны. Қымбат Далбаева 11 құрсақ көтерген батыр ана. Бүгінде сол перзенттерінен тек 9 ұлы өніп өскен. Қазір әр қайсысы бір үйдің отағасы. Кейуана көп баланы өмірге келіп қана қоймай, оларға дұрыс тәрбие беріп, саналы ұрпақ етіп өсіруге де зор үлес қосып келеді. Әрі ол ауылдық мәдениет үйі жанындағы халықтық асыл әжелер вокалды ансамблінің мүшесі. 80-ге жақындаған ана әлі де тың, қимылы ширақ, қол өнерімен де айналысады. Келін алып жатырмыз, қыз ұзатып жатырмыз, немере немелтайлардың бәрінің қызығын көріп жатырмын, шүкірмін, ризамын Аллаға. 9 жыл 9 келінім бар, еш жамандық көріп жатырған жоқпын, сыйлап келе жатыр. Елім де сыйлайды, ауылым да сыйлайды, көршім де сыйлайды. Сондай сый құрметке бөленіп жүрген әженің бірімін. Кіші келінімсі қолымда, екі қыз үш ұлы бар. Өзімді қазір аялап бағып отырған сол келін. Жастарымыз өсе берсін, көне берсін, өркендей берсін. Талаптары тасып, бақыттары аса берсін. Ұл қыздарымызды ауылына, еліне осындай құрмет жасайтын жақсы ұл менен қыз болсын. Алтын құрсақты ананың үлкен келіні 56, кішісі 39-да. Үшеуі Петропавл, Орал, Алматы өңірінен. Ал қалған алтауы Маңғыстаудың тумасы. Солардың бірі Айнұр Бекбаева. Оның бұл әулетке қадам басқанына 22 жыл толған. 5 баласы бар келіншек осы отбасының бір мүшесі болудың өзін қуаныш санайды. Абысын ажындардың ауызбіршілігі, татулығы мен ұйымшылдығы енемнің арқасы дейді үйдің 8-ші келіні. Әрине біздің әдемі отбасы болуымызға, біздің өсіп өнуімізге енемнің үлесі зор. Енем алдыңғы буын абысындарымызбен қалай сөйлесе, соңғы буынына 8, 9, 7 абысындармен біздермен де дәл солай, сол кісілермен ақылдасқандай болып, бізбен де ақылдасып,
біздің де өз пікірімізді сұрап тұрады. Бізге берген әрбір тәрбиесі, енемнің бізге берген әрбір өсиеті біз үшін ол заңдылық. Қабағымызға қарап, бізді еркелетіп, маңдайымыздан сипап, енді ол кісінің өзінің қызы жоқ қой. 9 ұлы бар. Сол 9 ұлдың біз 9 қызымыз қазіргі таңда шайқалып, кәдімгі бақшасында гүлдеп отырған. Енемізге үлкен рахмет айтамыз. Ортамызда ақылшым болып отыра берсін. Қымбат Далбаева салт дәстүрді насихаттауға да атсалысып жүр. Жүн сабап, киіз басудан қол өзбеген. Қазақтың аға жиын дәріптеп, жиын тойларда тігеді. Бала күнде үлкендерден үйренгенін бүгінге дейін ұмытпай, ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп келеді. Он саусағынан өнер тамған шебер, білгенін бөлісуден еш жалыққан емес. Өнер салып, мынау құлма мейіз дейді, мынау қошқар мейіз дейді, мынау аралық мінекей аралық. Мамамыздың айтқан жолымен жүріп келе жатырық. Папамыздың да айтқан көрсеткен тәрбиелерінің бәрін ұстанып жүрік. Киіз үй деген енді бұрыннан бері мамамыздың ұстап жүріп жатқан өзінің көзі. Соны бізге енді андамында тігем дейді, сол кезде барып біздер тігеміз. Киіз басу керек дейді, бау басқыр тоқиды дейді. Соның бәріне өзіміз атсалысып көмектесеміз. Папамыздан ба, бұрыннан бар енді әжемізден қалған барлық мұра, соны ұстанамыз барымызша. 80-ді алқымдаған қымбат әже шаңырағының шаттығы отбасының ұйытқысы болып отыр. Марқұм жолдасы жолы кешекеуінен тараған балаларының барлығы мұнай саласында еңбек етіп жатыр. Апамызды көріп отыруға тамаша өзінің ұлттық брендті қалыптастыруда жалпы өзінің шәкірттерінде тәрбиелеп жатқан жағдайды осындай жағдайға жеткен екен. Бәрекелді, осындай апаларымыз, ақ жаулықты аналарымыздың арқасында біздің төл өнеріміз, ұлттық дәстүріміз жойылмайтыны анық. Біз эфирімізден қарай жалғастырамыз. Бүгінгі күннің тақырыбын бүгін мемлекеттік рәміздер күні деп алған болатынбыз. Аталған тақырып бойынша ой білдірем десеңіздер, жалпы біздің байланыс нөмірге хабарласып өз ойларыңызды білдірсеңіздер болады. Иә, жалпы тағы да осы біз өзіміздің қазағымыздың осы өзіміздің мемлекетіміздің ерекшеліктерінің бірі ол үлкен кісіні сыйлау. Үлкенге құрмет, кішіге ізет деп жатамыз ғой. Негізі біздің қазақ халқы өте қатты ұстанады ғой сол нәрсені. Ене мен келін арасындағы байланыс деп жатады, қатынас деп жатады. Иә. Аға мен іні дұрыс айтасың. Осы үлкен қарттан кішкентай балаға дейін біздің көрсететін осы ізгі ниетіміз, жалпы адамгершілігіміз өте жоғары деп айтқым келеді. Жалпы осыны еске түсіре отырып, бір өте бір ерекше сезімде боламшы, себебі осындай мейірімді де біздің осы жүрегімізге салып қойған мысалға да кішкентай кезімізден үлкен ата әжелеріміздің барлығы көптеген жақсы нәрселерді бізге айтып насихаттап отырады. Жалпы үлкеннің алдын кеспе, үлкен ер адам кісі жаңағы өтіп бара жатыр ма, сен соған міндетті түрде жол беруің керек. Жалпы ол ер адам кішкентай бала болсын, үлкен қарт болсын, жаңағы үлкен ер адамның ешқашан жолын кесіп өтуге болмайды деп жатады. Және де осы біздің қазақ халқында ер адамның дәрежесін былай айтқанда көтеріп қойған ғой. Сондықтан бізге кішкентай кезде солай біздің үлкен кісілеріміз айтып отырушы еді. Иә, тәрбие беріп отырады. Алыстан бір құтты қонақ болып кішкентай баланың өзі келетін болса да шаңыраққа киіз үйге кіріп келген өзімді де ақсақал тұрып сәлем берген. Кәдімгі ол кішіге деген ізет. О, ассалаумағалейкум, өркенің өссін балам, батыр бол, алғыр бол, мейлім жерім дейтін азамат бол деп басын сипап төрге шығаратын кездерде болған. Үнемі қонағын қандай жас болмасын төрге шығарады бізді. Сондай бір игі қасиеттеріміз бар. Үлкен ата әжелеріміз қарғыс емес, алғыс ал деп жатады ғой. Негізі шынымен кішігірім андай жылы сөздерінің өзі біз үшін қандай керемет бір сезімді мотивация болады. Одан тақсы енді көріп отырсың. Бізге келгенде қаншама эфирлерді тізгіндеп келеміз. Көріп отырмыз, неше түрлі меймандарымыз келеді. Қанша түрлі саланың мамандары болса да, құрметті мейман, енді өзіңіздің таңғы тілегіңізді айтыңызшы, жылы лебізіңіз бар болса эфирді пайдаланыңызшы десек, барлығы да бір тілегі, бір амандығы. Елдің тыныштығын, амандығын тілейді, тәуелсіз елде өмір сүрейікші деп. Көрдің бе? Барлық қазақстандықтың тілегі бір, соның арқасында біз Құдайға шүкір
еліміз тыныш, жұртымыз аман, бейбітте, әрі берекелі тірлігі бар елде мемлекетте тұрып атыр. Білмеймін, басқа мемлекеттерде енді денсаулығың жақсы болсын, сау бол, аман бол, бай бол, сау не бол, бақуатты бол дейтін шығар. Бірақ та бізде сондай тілекті айтып келіп, соңына қарай бүкіл елді айта салады ғой. Бәріміз аман болайық, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын деген тілектеріміз әрқашан да таусылмасын қазақ елі. Иә, жүрегіңіздің кеңдігі соншалықты. Кез келген қонақтардың өзін осылай ас түсіне түсіп тұрып, жаңағы үйдегі ең соңғы жаңағы ет болсын, болмаса сыйлық болсын, соны беріп, прям шығарып салатын сондай керемет халықтардың біріміз деп айтқым келеді. Тұрсынбек Қабатовтың бір әзілі бар ғой. Қазақ осы жалпы қонақ үшін өмір сүретін халықтардың бірі деп. Бұрындары кішкентай кезде бүйтеді, енді аналар енді не ол кезде зал деген керемет не болады ғой дүние жалпы бүкіл жаңа дүниелердің бәрі залда тұрады демекші аналарымыз кіргізбейді дейді қонақ кірген кезде ғана кіреміз болды қалған күндер кіргізбейміз тек қана қонаққа дейді оны не үшін алдық дейді біз өзіміз қолданбаса қонақтар қолданса дейді да осындай бір әзілмен әсерлік жеткізіп отыр да қаншама өзінің жаңа дүниесінің өзінде қазақ қонақ үшін алады шынымен иә ертең еліне дейді қонақтан ұят болады әдемі алу керек болмаса мынандай қылу керек деп иә міндетті түрде ол нәрсе өте бір таңғаларлық нәрсе иә негізі былай сұраған кезде біздің қазаққа қонақ болған шетелдік азаматтарда арман жоқ қой былайша айтқанда жаңа ыдысая қалсақ та қонақ келген кезде ғана жайып қоямыз қонақ кеткен соң жинап жаңағы шкафқа салып қоямыз болды ұстарымызға қайтадан қолданамыз дейсіңдер ғой бәрекелді шынымен де иә мақтан айтарлықтай жағдайлардың бірі ғой енді неше түрлі игі қасиеттеріміз бар басқа халықтармен қарасақ кәдімгі бізде басымдылық өте көп енді бұл былайша айтып отырып көпіріп мақтау емес енді бар дүние болғандықтан бар дүниені айту бізде парыз енді біз бүкіл неміз пенде болғандықтан барлығымыз бір толығымен халық ретінде неміз деп айта алмаймыз енді идеалымыз дейміз ғой мінсіз емеспіз біздің де қателігіміз бар неше түрлі бір қисынға келмейтін салт дәстүрімізді де айтсақ та болады бірақ та бүгінгі эфирімізде біз оны ысырамыз біз өзіміздің игі қасиеттерімізді дәріптеуіміз керек өйткені бүгін 4 маусым мемлекеттік рәміздер күні иә айтамыз ғой енді патриоттық сезімін айтып отырмыз жалпы тағы да айта кететін болса енді басқа мемлекеттермен де салыстырып жатырмыз соның жан-жайсандығымыздың арқасында көптеген шетелдік азаматтар қазақ тілін үйренуге деген құлшынысы артып келеді мен де қазақпын деп өзінің көкірегін кернеп жатқан қара нәсілді өзіміздің қара балаларымыздың өзі де кәдімгідей бізді қызықтырып жатқаны бар сондықтан да әрине біздің менталитетке деген қызығушылық үнемі артып келе жатыр осы иә біздің осы керемет қасиеттеріміздің арқасында менің ойымша қазіргі таңда осы қазақстанымыз бүкіл мемлекетке танылып жатқаны бар және де біздің қазақстанымызға осы туристердің де келуі көптеп жатыр жалпы байқасаң статистика бойынша осы жылға негізі өте көп туристер әртүрлі түкпір мемлекеттің жердің жалпы түкпір түкпірінен келіп осы біздің қазағымыздың тарихына үңіліп жалпы біздің осы ұлттық киімдеріміздің өзіне қызығып осылай көз салып жатқан жайлар бар одан тақсы біздің шетелдік нелер әріптестер болсын біздің дүниелерге өте қатты қызықты біздің кәдесыйларымыз бар қамшыларымыз бар ұлттық нелеріміз бар жануарларымыз да бар мысалы айта кететін болсақ мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев эммануэль макрон дейміз ғой франция президентімен кездесу барысында өзіміздің асыл тұқымды тазыларымызды берген екен қазірде қазақстандық 2 сол францияның астанасында өмір сүріп жатыр кәдімгідей өзі макронның өзі де қатты қызыққан ғой мынау қандай тұқымды ит қандай көркем мінезді қандай жылдам мысалы басқа да иттермен қарағанда біздің тазымыз жалпы керемет мүсінді кейпін сақтап қалатын иттердің бірі сондай тұқымды иттердің бірі соған қатты қызығып шынымен де өзіміздің президентіміздің атынан сондай 2 сыйлыққа алғаны да бар оны да айта кеткеніміз жөн енді құрметті көрермендер эфирді әрмен қарай жалпы мақсатын айқындау мақсатында одан тақсы мәні мен назарын келтіру мақсатында біз келесі кезекті сюжетімізге арнағымыз келіп отыр моменттер бізде енді петличка ешнәрсе жоқ қой енді қолмен алдарып жатқан кезде шүкіріп қаласың кейде қатты жөтеліп ауырған кезде тоже жөтеліп ауырып жатқан кезде тоже естімейді ғой кісілер эфирдің барысында сондай моменттер болатын қызық қожбановтар әулетінің кенжесі бағдәулет те ілеспе тілді еркін меңгерген қазір ол абай телеарнасында сурд аудармашы айтуынша тмд елдеріне арналған ым ишара тілі бірде түріктердікі басқа ағылшындардікі мүлдем бөлек әр елдерде ым тілі әртүрлі
Америкада болсын, Польшада, Германияда, Қазақстанда біздің арнайы курстар 3 ай болады, 3 ай жүреді. Өзімнің бірінші жұмысым бала кезінде болды ол. 7 жасымда әкеммен бірге Жібек жолы ауылында кранмен жұмыс жасап, бірақ естімейді ғой. Өзімен алып жүрді. Мен кішкенде бала болып жүгіріп жүрдім қасында. Аударып, өзінің зарплатам ретінде ол шоколадқа алып береді. Шырын мен Бағдәулет жұмыс арасында ата-аналарына хабарласуды да ұмытпайды. Әлеспе тілдің жанашырлары құлағы естімейтін жандар музыканы сезініп, керек десеңіз ым ишара тілінде әндете алады дейді. Осы тұста қос сурд аудармашы көрерменге ән арнады. Айта алмай ашылып сезімді, білдірмей жасырып сезімді, армандап аңсадым өзімді, бір өзімді. Әртестерімізге байланысы сюжетті көрдік. Сурды аудармашы жайлы жалпы керемет мамандықтарының бірі, мүгедек азаматтар да жалпы басқа да ақпараттардан хабардар болуға міндет. Өйткені олар Қазақстан Республикасының заңнамасымен жалпы нақтыланған деп айтсақ та болады. Я, біз эфирімізден қарай жалғастырамыз. Бүгінгі күннің тақырыбын бүгін тәуелсіздік жалпы мемлекеттік рәміздер күні деп алған болатынбыз. Аталған тақырып бойынша керемет меймандарымыз келді, өз сұхбаттарын бөлісті, тіпті Шәкен Ниязбеков атамызға байланысты тамаша бір мәселелерді де қозға өткен болатын. Алдағы уақытта біз сеніміміз ол мәселелердің бәрі бір орынға неғып, жалпы бір санға келіп шешілетіне біз өте сеніміміз. Я, жалпы көптеп патриоттық эфир болды ғой, былай айтқанда. Мақтанышпен, керініспен айтатындай. Бірақ өкінішке орай, құрметті көрермендерімізден қоңырау болмағаны кішкене болсын көңілге қая орнатып отыр. Я, жалпы өздері хабарласып үлгермей қалса да, я, құрметті көрермендерге айтамыз, Рауан бағдарламасы жұмаға дейін өз қызметін атқарады. Сондықтан да ертеңде жалпы ойларыңызды білдірсеңіздер болады. Я, Рауан бағдарламасы осымен жұмысын қорытындылайды. Бізді дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 8:00 мен 10:00 аралығында тамашалаңыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.